ел басына күн туғанда етігімен су кешіп, жеңіс үшін кеудесін оққа тосып, сан мыңдаған азамат отан үшін отқа түссе, қаншама боздақтарымыз сұм соғыстың құрбаны болды. Ерліктің ерен үлгісін көрсетіп, халқымыздың рухын асқақтатты. Бұл біздің қаһармандар, бұл біздің батырлар. Ассалаумағалейкум ағайын, жеңіс күні баршамызға құтты болсын. Қайырлы таң, қымбатты телекөрермендер. Осыдан 74 жыл бұрын күллі ел асыға күткен жеңіс күнін тойлап еді. Ерлікке тағзым дейміз. Қаһармандарымызға құрмет, бұл біздің 30 жылдарда майдан кешіп, азаттық жолында ерлік көрсеткен батырларымызға деген ықыласымыз. Мереке құтты болсын, қадірлі қымбатты көрермен. Бейбітшілік жасасын дейміз. Ешкім де ешқашан да ұмытылмайды. Уақыт өткен сайын сұрапыл соғыстың дүрбелең оқиғасы алыстап барады. Бүгін ардагерлеріміздің жан қиярлығы мен еселі еңбегі, ерен ерліктері ұлықталатын, жаңғыратын күн. Естен шығармайық. Жеңіс күні құтты болсын. Қыздар, біз сұм соғысты көрмедік. Қаншама адамның көз жасы, мыңдаған адамның қасіретті тағдыры, қыршыннан қиылған өмір. Бұл күнде солған қызғалдақ. Енді соғыс ешқашанда болмасын. Осы бір суық сөздің ызғары жүрегімізді қармасын. Бостандықтың ақ таңы жасасын. Марат, дұрыс айтасың, толықтай сөзіңмен қосыламын. Жалпы тарихта ызғармен қалған 9 мамырдың таңы бүгін сондай жайдары. Аспаны шайдай ашық, көгінде күн нұрын шашып, әсем әуен әуелеп тұр. Қымбатты көрермен қауым, сіздер де осы сөзбен келісесіздер деп ойлаймын. Бұдан артық бақыт керек пе? Расымен де бейбітшіліктің ақ таңында бұның бәрі ардақты ардагерлеріміз. Сіздердің арқаларыңызда бүгін біз батырларымыздың ерліктерін еске алып, қызықты естеліктерін жаңғыртып, жеңістің жетістіктерін түгендейміз. Таңшолпан мерекелік эфирін бастайды. Бізбен бірге болыңыздар. Қымбат көрермендер, бүгін жеңіс күні 9 мамыр тарих беттерінде бұдан өзге де айшықты оқиғаларға толы. Қымбатты көрермен, мысалға дәл осы күні 9 мамырда Хорватия азаттық пен тәуелсіздік жолында құрбан болғандарды еске алатын күн екен. Мысалы, әлемнің бірқатар елінде бүгін аналар мерекесі тойланады. Бұл даты бірінші рет америкалық Анна Джервистің бастамасымен 1910 жылы аталып өтіпті. Сонымен қатар бүгін Еуропа күні, 1985 жылы Милан саммитінде Еуроодақ көшбасшылары Шуман декларациясын мәңгі есте сақтауға шешім шығарып, жыл сайын мамырдың 9-ын Еуропа күні деп тойлауды бекітті. Мереке құтты болсын, бүгін осындай оқиғалармен есте қалған екен. Қымбатты көрермен, әдеттегідей жаңа күнді, жаңа таңды өздеріңізбен бірге қарсы алып отырмыз. Бүгін Таңшолпан бағдарламасы 1 сағатында ұсынатын қызықтарға қысқаша шолу жасайық. Олай болса, бүгінгі мереке мен ардагерлерімізді құттықтауға мүмкіндіктеріңіз бар. Соғыс жайлы қандай естеліктер білесіздер? Сіздің өңірдегі ардагерлермен бізде таныс болайық, хабарласыңыздар. Сіздер хабарласқанша бүгінгі күннің қызықты ақпараттарымен бөліссек, 2-ші дүниежүзілік соғыс жайында ұмытылып қалған деректер топтамасы, қазақ халқының соғысқа қосқан өлшеусіз үлесі. Катюшаны тізгіндеген қазақ батыры, Украина шайқасында ерлік көрсеткен майдангер Жаңбыр Керімқұловтың естеліктері. Майдандағы қолбасшы Бауыржан Момышұлы туралы тың дерек. Жаумен шайқасқан арулар, майдан көшіп, жастығын соғысқа арнаған қазақтың қайсар қыздары Әлия мен Мәншүктің ерлігін ұрпақ ұмытпауы тиіс. Сонымен қатар тылдағы тынымсыз еңбек жайында әңгіме ететін боламыз. Майдан даласына жігер беріп, жан аямай еңбек еткен ардагерлер сәлден кейін студиямызға келеді. Қымбатты көрермен, осы және де өзге құнды ақпараттармен бүгін сіздермен бөлісеміз. Бізбен бірге болыңыздар, Таңшолпан өздеріңіз үшін қызмет етеді.
Соғыс жылдары Қазақстан жерінде 12 атқыштар дивизиясы, 4 ұлттық атты әскер дивизиясы, 7 атқыштар бригадасы мен 50-ге жуық әртүрлі полктер, батальондар құрылып майданға аттанды. Иә, жауынгерлері жаумен жан аямай шайқасқан қазақстандық 5 әскери құрама гвардиялық деген құрметті атақ беріліп, олардың туларына бірнеше ордендер тағылды. Олардың қатарында жауынгерлерінің ерлігі аңызға айналған атақты 28-ші панфиловшылар дивизиясы да бар. Соғыс кезінде 3,5 мыңдай қазақстандықтар партизан отрядтарының құрамында болып, жеңісті жақындатуға өз үлестерін қосты. Жанқиярлық ерлігі мен батырлығы үшін 96638 қазақстандық жауынгер бірнеше мәрте орден және медальдармен марапатталған. 497 жерлесіміз Кеңес одағының батыры атанды. Олардың 97-сі қазақ. 142 жауынгер даңқ орденінің толық иегері болды. Бұл соғыс жылдарындағы деректердің бір парасы ғана болатын, көрермен қауым. Өзге тың ақпараттарды тілшіміз Санат Ілияс жинақтаған екен, бірге тамашалайық. Орта Азия елдерінен соғысқа 3 миллион адам қатысса, соның 1 миллион 366 мыңы қазақстандық. Майдан даласына аттанған жерлестеріміздің жартысы жау әскерінің қолынан қаза тапты. Соғыс жылдары Қазақстан негізгі өнеркәсіпті елге айналды. Республика майданға 15 мыңға жуық жүк және жеңіл машина, 1,5 трактор, 110 мың жылқы, 16200 арба жіберді. 1941 жылдың аяғында қазақ жауынгерлері Кеңес армиясының еңсесін көтерді. Мәскеу қаласына жеткізетін негізгі жол Волоколамск тас жолын қорғауда Бауыржан Момышұлы басқарған 1073 атқыштар полкі жау шабуылына тойтарыс берді. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде қазақ жауынгерлері жүрек жұтқан батылдығы мен өшпес ерлігін қайта дәлелдеді. Арыстан Ахметов жау қолына әскери құпия мәліметті бермегені үшін шейіт болса, Қарсыбай Сыпатаев қуатты жарылғыш мина мен танктың астына құлады. Оқ бүркіп тұрған пулеметтің аузын кеудесімен жапқан Сұлтан Баймағамбетов. Өз ұшағын неміс әскери техникаларына бағыттап құлаған Нүркен Әбдіровтердің есімдері аңызға айналды. Екінші дүниежүзілік соғыс нәтижесінде Ефиопия, Исландия, Сирия, Ливан, Вьетнам, Индонезия елдері тәуелсіздік алды. Орта Азияда еңбек армиясы құрылып, оған елімізден 700 мың ересек адам алынды. Өнеркәсіп орындарындағы қара жұмысқа 670 мың адам тағы шақырылды. Дерек бойынша еліміздің әрбір төртінші тұрғыны майданға, не болмаса қара жұмысқа алынған. Иә, белгілі ағылшын тарихшысы Александр Верт Ресей 1941-1945 жылдағы соғысқа деген кітабында былай дейді. Қызыл армияның табанды солдаттарының бірі қазақтар болды. Тұтас алғанда қазақтар бүкіл соғыс бойында өздерін жақсы жағынан таныта білді. Тіпті Сталинградтың өзінде ең өжет солдаттар қатарында тұрған қазақтар деп жазыпты. Иә, дәл осы идеяны ойды жалғастырайық. Жазушы Илья Эренбург 1942 жылы жазған «Қазақтар» деген мақаласында. Иә, бір фриц маған, біз жойқын күші бар қаһарман солдаттармен беттестік. Алған бетінен қайтпайтын, тіпті оларда ешқандай оқта, өртте тоқтата алмады. Олар тура бізге қарай дауылдай дүркіреп, жүгіріп келе жатты. Мен бұлардың қазақ деген халық екендігін естідім. Бұрын мұндай халық барын білмегем деп естелік қалдырған екен. Иә, қазақ жауынгерлері ештеңеден де аянған жоқ, отан үшін от кешіп келер ұрпақ қамы үшін соңғы демі қалғанша күресті. Иә, қымбатты көрермен қауым, бүгінгі эфир барысында, бүгінгі мерекелік шығарылымға тікелей эфирге хабарласып, өзіңіз танитын ардагер аталарымызды, туыстарыңызды, ағаларыңызды айтып құттықтауға болады, ұлықтауға болады, естеліктермен бөлісуге болады. Тікелей эфир бүгін сіздер үшін қызмет етуде. Я байланыс телефонымызды тағы да естеріңізге сала кетейік. 75-72-22 елордамыздың коды әдеттегідей 71-72. Хабарласыңыздар, қымбатты көрермен, біз өздеріңізден қоңырау кезегін асыға күтеміз. Дәл қазір шағын жарнамаға үзілейік, одан кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Иә, майдан даласының ұранына айналған «Катюша» әні әр жауынгердің жүрегіне жақын, қазір тыңдап алсақ болады. Әннің тарихы да шекарада әскери борышын атқарып жүріп, сүйіктісінен айырылған қыздың мұңымен байланысты.
соғыс даласында бұл ән басқаша сипатта шырқалды. Жаудың көзін жойған атақты қаруды майдангерлер әнге қосты. «Катюша» алғаш рет Белоруссияның Орша станциясында қолданылды. Неміс штабының башысы Гальдер өзінің күнделігінде 14-ші шілде күні 15-те немістер үлкен түтінді бұлттың арасында қалды. Орыстар осы уақытқа дейін белгісіз болып келген қарудан оқ боратып, барлық эшелонның күлі көкке ұшты деп жазады. Сол күннен бастап «Катюшаның» қауқары жауды тығырыққа тіреді. Дәл осы қару ұрысқа шыққан кезде неміс әскері кері шегіне берді. Қарудың аты аңызға айналып, үнемі жаудың зәресін алады. Біздің келесі майдангеріміз осы «Катюшаның» арқасында елге аман есен оралды. Қазақтың қайсар жігіті қаруды шебер меңгеріп, майдандағы серігіне айналдырды. Жаңбыр Керімқұловтың майдандағы естеліктері жайында, ерліктері жайында тілшіміз Әсел Байгенже айтып өтсін, ендеше кезекті бейнеүзікке береміз. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер, біз бүгін 1942 жылы майданға аттанып, Украина түбінде шайқасқан Керімқұлов Жаңбыр атамызды жеңіс күнімен құттықтауға үйіне арнайы іздеп келдік. Саламатсыз ба ата, бүгінгі мейрамыңыз құтты болсын. Ой, айтқаның десін, рахмет айналайын. Жаңбыр ата Украинамен қатар Белоруссия, Одесса, Венгрия, Румыния, Болгария, Югославия жерлерін азат етуге қатысып, соғыстың алдыңғы шебінде шайқасты. Бойы ұзын, орыс тілін жетік білгені үшін 18 жастағы бозбаланы майданға бірден қабылдапты. Маған сұрау берді, 50 килограмм минаны көтересің ба деді. Мен вагонный депода слесар боп, айдегенде қара жұмыс кейін слесар боп, үшінші разряд дейді. Сонда істегім айттым, 50 кило емес, духосный вагонның 70 килолық рессорын көтергенмін дедім. Күлді бәрі, рахмет орыс тілін жақсы біледі. Комсомолсың ба, я, сотталдың ба деді. Нет, еще не успел дебедым, шекшлес, хатқал. «Катюшаға» сізді заражайшыға алдық деп қол шапалақтады. Жаңбыр атаның майданда өткізген әрбір сәті әлі күнге дейін есінде. Сол соғыс жылдары «Катюша» көп зарядты қондырғысы оның сенімді серігі болған. БМ-13 көп зарядты қондырғысы кеңес әскерлерінің арасында «Катюша» деп танылды. 1941 жылы әскер қаруына қосылып, 14-ші шілде күні 15 сағат 15 минутта алғаш рет қолданылды. «Катюша» полкының үздіксіз атыс шабуылы 5-10 секунд жалғасады. Сол уақыттарда шығарылған снарядтар саны 576, зардап шегетін аудан көлемі 100 гектарға дейін жетеді. Сонымен қатар жарылғыш кеніштердің сынақтары 800 градусқа қызып, айналасындағылардың бәрін өртейді. Біз енді барамызда, атамызда Украинаға кетіп қаламыз. Біз әне сөйтіп көп тұрмаймыз фронтта. Неге? Бізде мысал, былайынша айтқанда, «Катюшаны» сақтау керек. Осы жерде екі қиындықтан аман қалдым. Командир аруды, шофер перекрестке түсіп қалдық. Немістің әгін атып отқанына кездестік. Құдай жарылқап тез бұрылып кетіп, шоферді олар дөлдеп атты, бізге тиген жоқ, біз астында отқамыз. Жаңбыр Керімқұлов 1945 жылы 9 мамыр жеңіс күнін Австрияда қарсы алыпты. Содан кейін 2 жыл Венгрияны жаудан қорғап тұрған. Туған жері Арыс қаласына 1947 жылы оралып, темір жолда қызмет істейді. 20 жыл бұрын Алматы қаласына көшіп келіп, 2 ұл 1 қызынан тараған ұрпақтарының ортасында бақытты өмір сүріп келеді. Атам ең біріншіден ол Ұлы Отан соғысының ардагері, біздің семьямызда, жанұямыздағы ең үлкен біздің тірегіміз. Қандай да бір жағдайлар болып жатса да атаға келіп ақыл сұрасам, өзінің өмірімен байланыстырып, бәрін ойға ұғатындай қылып, дұрыстап бәрін түсіндіріп, аяғында шешім қабылдауға көмегін тигізіп отырады. 95 жастағы қария бос уақытында газет оқып, соңғы жаңалықтардан хабардар болып отырады. Екінші дүниежүзілік соғысқа қатысып, қайсарлығы мен ерлік істері үшін рухы биік, өр мінезді Жаңбыр Керімқұлов бірінші дәрежелі Отан соғысы орденімен, Будапештті азат еткені үшін, Венаны азат еткені үшін, Болгарияны азат еткені үшін, Украинаны азат еткені үшін маршал Жуков ерлігі үшін медальдарымен марапатталды. Маршал Малиновскийдің қол астында шайқасқан Жаңбыр Керімқұлов бірде бір жарақат алмай туған жеріне оралған екен. Бүгінде қария
немере шөберелеріне соғыстың естеліктерін айтып, бейбіт күннің қадырын түсіндіріп отыр. Сырлаяқтың сынды кетпес дегенде, енді бүгінде ардагеріміз 95 жаста. Құрметті Жаңбыр ата, біз сізбен мақтанамыз. Өсер ұрпақ үшін майдан кешіп соғыс таласында күрестіңіз. Мына бүгінгі бейбіт күн сіздердің жанқиярлық еңбектеріңіздің арқасы деп білеміз. Иә, бейбіт күнді ашық аспанды біз үшін сақтап қалғандарыңыз үшін, бізге аманат еткендеріңіз үшін мың алғыс. Басымызды иіп алғыс айтамыз. Және де қымбатты көрермен, осы біздің ардагерлеріміздің арқасында бейбіт күннің батырлары да бүгін тату тәтті береке бірлігі жарасқан елде өмір сүріп жатыр. Еліміздің қарулы күштерінің мықты әрі сенімді құрамы әуе десантшылары. Нұр Сұлтан қаласы маңындағы 68-665 әскери бөлімі көктен түсіп тұтқиылдан шабуылдайтын жауынгерлерді дайындайды. Әскери бөлімнің жұмыс істеп жатқанына биыл 16 жыл. Иә, осы уақыт ішінде бұл жерден 5000-ға жуық десантшы шығыпты. Жалпы десантшы болу оңай ма? Қалай ойлайсыңдар? Оңай емес. Әуеден жерге құлдилау үшін қандай дайындық қажет екен? Қауіпсіздік шаралары да өте маңызды бұл тұста. Енді біздің тілшіміз Сәуле Алдамұратқызы сарбаздардың әзірліктерін өзі барып көріп қайтқан екен, өзі де жігіттермен бірге жаттығуға қатысып көріпті. Бейнеүзікті тамашалайық. Бұл жерде десанттық шабуылдаушы бригада күнделікті жаттығу өткізеді. Олар парашюттан секіру үшін дайындалады. Мен олардың бір күндік жаттығуына қатысамын. Ол үшін әуелі киімімді ауыстырып алуым керек. Аяқ киім кішкене ауырлау. Намысқа тырысып, бірақ жүгіріп көремін енді осымен. Дайынмын. 68-де 665 әскери бөлімінде 200-ге жоқ сарбаз бар. Олардың күнделікті дайындығы осы жерден басталады. Ең бастысы, парашютті дұрыс жинай білу керек. Мүлт кетуге болмайды. Себебі, әр сарбаздың өмірінің қауіпсіздігі өз қолында. Бұл әскери бөлімге күзде шақырылған 19-22-дегі жігіттер. Осы дайындықтарының нәтижесін шілде айында әуеде көрсетеді. Сондықтан берілген тапсырманы бұлжытпай орындау басты міндет. Бір қарасаң, мына балондардан секіру оңай секілді, алайда екі аяқты қосып, мына балоннан балонға секіру оңай нәрсе емес екен. Маған мына жерден артпен секіру керек, бірақ мен оған әлі дайын емеспін, сондықтан бүгін мен тек осылай қалам. Он жақтан бір-бірден алға. Келесі жаттығу әуеде тік ұшақтан секіру. Кез келген адамда үрей туғызатында осы жер. Себебі аспаннан жерге аман есен түсуің керек. Тиянақты дайындығының жемісін сонда көресің. Осы жаттығу орында десантшылар тік ұшақта дұрыс орналасуды үйренеді және тік ұшақтан секіріп аспанға секіріп шығады. Алға. Секіріп шыққанда аспанда парашюттің ашылуын 3-5 секунд көтеді. Және де аяқ қолдарын жинап алу тиіс. Дайынсың ба? Дайын! Алға! Бірінші секіруім сәтсіз шықты. Артымдағы 8 келі салмақты есептемедім. Ал бұл тікұшақтан секіргеннен кейінгі кезең. Әуеде қалықтап келе жатқан сарбаздар бір-біріне соқтықпас үшін жердегі жаттығуды көкте қайталайды. Бұл жаттығудан біз не үйренеміз? Тікұшақтан секіргеннен кейін десантшының іс-қимылын үйренеміз. Және де қосалқы парашютты ашуды үйренеміз. Мысалы, қарсы парашютшы десантшы келе жатқан жағдайда ол десантшыдан алшақтауды үйренеміз. Яғни былай. Оңға қарадым, солға қарадым. Яғни жағымдап қалсақ, сіз солай қашасыз. Дәл солай. Мынадай 7-8 келі салмақты көтеріп, күніне 3-4 сағат жаттығу оңай емес екен. Шаршап кеттім. Біз бүгін мінекей отан құраушылардың мерекесінде сарбаздарды құттықтауға келдік. Олардың бір күндік жаттығуына қатыстық. Оңай емес екен. Отан құраушылармен сарбаздарымыз аман болсын.
тамаша, шын мәнінде де отан қорғаушылармен бірге біздің ер азаматтарымызбен бірге сұлу да сымбатты қыздарымыз да аман болсын ағай. Дәл осындай қыздардың арқасында кезінде ер жігіттермен бір сапта тұрып, бірге күресіп осындай бейбіт күнді бізге сыйлаған әжелеріміз де болған ғой. Бүгінгі Сәуле әріптесіміз де дәл сол дүниенің бір дәлелі жалғасы сияқты. Көп-көп рахмет әріптесімізге бейне үзік үшін. Иә, қымбатты көрермен, сіз де естеліктермен, соғыс естеліктермен бөлісіп, бүгін тікелей эфирге хабарласып, өміріңіздегі танитын, білетін ардагерлеріңізді бүгінгі мерекемен құттықтай аласыздар. Біз сіздермен біргеміз. Байланыс нөміріміз 75-72-22, Нұрсұлтан қаласының коды 71-72. Хабарласыңыздар, біз эфирдеміз, өздеріңізбен біргеміз. Жеңіс күні құтты болсын. Иә, қымбат көрермендер, біз тікелей эфирде екенімізді тағы да айтып өтеміз. Ал дәл қазір жарнамаға үзілеміз, одан кейін таңшолпанда қайта қауышамыз. Бармысың, бауырларым жалғыз шешем. Майданда мұхит балаң аман есен, біздерде бөтен сөз жоқ, біз жеңеміз. Бастаушы қамқоршымыз ұлы көсем. Әбеке, неге мұнша күйе дүшім, барады от боп жанып іші тісім. Өзіңмен госпитальда бірге жаттым, ел жаққа хат жазып бер менің үшін. Анашым, мен өлді деп өле көрме, көңіліңді қайғы дертке бөле көрме. Артымда Гүлзағира қарындасым, мал үшін бір жаманға бере көрме. 17-18-ге келді жасын, артымда Гүлзағира қарындасым, ағаңның саған айтар зор тілегі, анашым, мұхитым деп жыламасын. Балаңыз алғы шепте жауғас шапты, қан майдан соғысында медаль тақты. Жанапа, ботаңызға жаным разы, ботаңыз госпитальда қаза тапты. Тамаша, тамаша. Қазақ өлеңдерінің бірегей, өлең шумақтарын оқитын, қазақ ақындарын дәріптеп, насихаттап жүретін қыз жігіттерден құралған ұжым тастик орта толтыр. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Тамаша, мереке құтты болсын. Мереке құтты болсын. Сіздерді де осынау бір ұлы жеңіс күнімен құттықтаймыз. Қымбат көрермендер, таныстырып өтейік. Бүгін бізде студиямызда қонақта осы қазақ өлеңдер тобының белді мүшелері Тастик Сатпаев, Мадияр Серікұлы және Еламан Әмірғазы келіп отыр. Қайырлы таң, жігіттер. Қош көрдік. Барша қазақстандықтарды бүгінгі жеңіс мерекесімен құттықтаймыз. Аха. Тамаша, жігіттер, жалпы енді қазақ өлеңдері деп айтып отырмыз. Сіздердің топтарыңыз қашан құрылды? Біздің көрермендеріміз де ол туралы бір ақпар білгісі келеді. Құрылғанына 2 жылға жуық уақыт болып қалды. 2017 жылы құрылған болатын. Содан бері міне жұмыс жасап келе жатырмыз. Қыздар бар, жігіттер бар. Осы қазақтың поэзиясын сүйетін, қазақтың ақындарының өлеңдерін осылай жатқа мәнерлеп, жүрекпен шығарып, жеткізіп оқитын жігіттер қыздардан құралған кішігірім топ. Бүгін қыздарды тастап кеттіңдер. Қыздарды, иә. Бүгін тек жігіттер болып келіп отырсың. Осындай отан қорғаушы мейрамы болып жатқаннан кейін жігіттер болып шығайық деген бір кішкен оймен. Мұның өзі толық құрам емес, белгілі бір себептермен қалған жігіттер келе алмай қалды өкінішке қарай. Негізгі жобаның басты авторы, идеясы осы Тастик болатын. Барлығымыздың басымызды біріктірген осы Тастик. Біз негізі әркім осы топтағы қыз жігіттер болсын, әрқайсысы әр саладан, әр қалада жан жақтан. Көбісін ғаламтор арқылы Инстаграм желісінде әртүрлі видеолар оқып түсіріп, содан көріп, басын біріктіріп, осындай топ жасақталды. Содан бастау алды ғой жалпы. Бастау алды, иә. Тамаша, жігіттер енді айтқандай өткен отан қорғаушылар күнімен құттықтаймыз. Сіздерде енді өздеріңіздің керемет өлеңдеріңізбен, мынау поэзияны ұлықтайтындарыңызбен жастарымызға бір керемет рух бересіздер. Соған да осы сәтті пайдалана отырып көп-көп рахмет айтамын. Енді қазақ өлеңдерінің қазіргі таңға жоспары қандай екен? Алдағы уақыттарда үлкен Қазақстандағы қалаларды аралап, кішкене поэзияны насихаттап, кішігірім кештер өткізетін боламыз. Яғни әртүрлі қазақтың ақындарының өлеңдерін топтастырып, яғни жинақ қылып. Соның ішінде бірақ қазіргі таңның қазақ ақындарының өлеңдері де қосылады, иә? Иә, мысалға Ахмет Байтұрсыновтан Сұлтан Махмұт Торайғыров бар. Сол заманнан бастап қазіргі замандағы Қалқаман ағамыз, Сергізат Дүйсенғазин ағамыз бар. Сол кісілердің өлеңіне дейін
барлық өлеңдер оқылатын болады. Тамаша. Биылдан толықтыра кетейін, кешіріңіздер. Биылдан бастап біз екі кеш бердік осы Астана қаласында. Кішігірім екі кеш, ол жаңа таяуда болған Мұқағали Мақатаевтың туған күнінің кешіне орай поэзия кешін ұйымдастырдық. Одан кейін жақында жалпы жастармен кездесу поэзия кешін ұйымдастырдық. Енді Алла қаласа алдағы уақытта үлкен қалаларды аралап насихаттау мақсатында осында кештер ұйымдастырамыз деген басты жоспарымыз бар. Себебі биыл рухани жаңғыру аясында ұлттық мүддемізді дәріптеп нақыштау мақсатында биыл және де жастар жылы жастарды көбірек әдебиетімізді дамыту мақсатында насихаттайық деген ниет бізде. Тамаша жігіттер, жалпы аяқ алыстарыңыз өте тамаша деп айтсақ болады. Енді осы қазақ өлеңдерінің бүкіл техникалық жағына тастықтың өзі жауап береді, жаңылмасам. Видеоны жинау, енді ол біздің көрермендерімізге де сіздердің жаңағы парақшаларыңызға жазылған көптеген адамдарға да қызық. Ол қалай жиналады екен, соның барлығын түсіруге не қанаттандырады деген сияқты. Тастик өз әмбебап жігіт бұл. Әрі видеограф, әрі фотограф, продюсер, координатор, барлық болып кетеді. Сегіз қырлы, бір сыңғы, нағыз қазақ жігіт. Енді ол жағына келетін болсақ, бізде бір белгілі бір үйім болмағаннан кейін, бір құрылмағаннан кейін барлығын өзіміз жасауымыз керек біз. Сондықтан да айтады, болмасаң да құсап бақ дейді ғой. Әйтеуір қолымыздан келгенше барынша тырысамыз әйтеуір әдемі шығаруға. Сөйтіп әмбебап болып кеткен жайымыз бар. Иә, тамаша жігіттер, жалпы қазақ өлеңдері әрқашанда шарықтай берсін дегіміз келеді. Өздеріңізден тағы да бір қонаққа де сұрасақ, өздеріңізден тағы да бір өлең жолдарын сұрасақ. Енді бүгін мінекей ұлы жеңіске 74 жыл толып отыр. Жалпы бұл бүгінгі мамыражай тірлік, бірлік осы ата-бабаларымыздың кезінде төккен қан мен тердің арқасында осы күнге жетіп отырмыз. Қазіргі оқиын деп отырған өлеңім ол ағиға ақын Мұқағали Мақатаев атамыздың 1941 жылы, яғни соғыстың басталған уақыты, соны суреттейтін өлең. Соны оқып берейін. 1941 жыл, ақпан датқан, сыртта аяз, ауылымызда ақ қар жапқан, үңірейген үрей тұр соғыс дейтін, алапат аспан жерді аттандатқан. Аттан деді, ол ертең аттанады, аттанады еңбектің ақтабаны, күрегінің орнына қару алып ол ертең аттанады. Жардай тұр шар аспанда, тозған таға, үскір гүрлей мәлде қозғалтама, әжем жүр туған жердің топырағын, тұмарғып тігіп жатыр өз қалтаға. Ол отыр, аямай ақшып алған, санасы мазалайды күшік арман, аттан әке таныс қой күрес саған, күресуі керек қой күші бар жан. Неге, неге бізге үмітсіз тесілесің? Аттан әке, жолыңнан кешігесің, кеудесінде шыбыны бар пақырлар тауып жейді сенсізден несібесін. Қалай сені жұбатам, аңыра ана, сауғайт деп тәңіріңе жалын ана, мұны отырған еміз құлас егер, саған жар, әке бізге табылама. Жалынған ғазиз анам жылап қалған, жоғалды сол бетімен, бірақ тарман, сенбеймін әкем өлді дегенге мен, себебі ол үйімізден тырақтанған. Тамаша, жігіттер, көп-көп рахмет бүгін біздің қонақжай студиямызға келіп, өздеріңіздің өлеңдеріңізді, біздің қазақтың нағыз майталман ақындарының, ақиқ ақындарының өлеңдерін оқып бергендеріңізге дән ризамыз. Көп-көп рахмет. Қазақ өлеңдері әрқашанда шарықтай берсін. Қымбатты көрермендер, тағы да таныстырып өтейік, қазақ өлеңдерінің белді мүшелері бүгін бізде студиямызда қонақта болды. Еламан Әмірқазы, Мадияр Сергұлы және де Тастик Сәтбаев. Сіздерге де шығармашылық табыс тілейміз. Ел шақырыптырыңыздар, келіп тұрамыз. Ел іші даудан, ел сырты жаудан аман болсын, еліміз тыныш болсын, қарқыштап дами берейік. Тамаша, сұм соғысты ешқашан да көрмейді. Әсерлі өлеңдеріңіз үшін алғыс білдіреміз. Жігіттер, қайырлы таң, мереке құтты болсын. Біз енді осы тақырыпты әрі қарай әріптесім Мединамен жалғастырсақ. Иә, қымбатты көрермен, жеңіс күні мерекесіне арналған Таңшолпанның шығарылымы жалғасады. Қазақтың даңқты батыры, иә, халық қаһарманы Бауыржан Момышұлының қатал үні, батыл мінезін халықтың сағынғаны рас. Батыр бабамыз жайлы халық арасында аңызға бергісіз естеліктер өте көп. Біздің майданда болып, белуадан қан кешіп, талда жүріп,
көз жасымызды көлеттік. Күн түн демей еңбек етіп, жеңіс үшін тер төктік. Осының бәрін біз тарих алдында, отан алдында, адамгершілік намыс алдында, ақ ниетпен азаматтық борышымызды өтеу үшін істедік. Сөйтіп оны абыроймен ақтадым. Бұл жеңіс бізге арзанға түскен жоқ. Ел деген деңіреген ерлеріміздің қан майданда құрбан болғандар аз емес. Қол аяғын беріп, мүгедек болып қайтқан ерлеріміз де аз емес. Ұлы отан, туған елім, туған жерім, Ұлы отан соғысының жалына шарпылмаған, біздің елде бірде бір семей жоқ. Соғыс қайғысы, соғыс мұңы әр қайсымыздың басымызда болды. Балдақтың сағынышы, атананың қайғысы, жардың мұңы, жетімдердің көз жасы. Әр қайсымыздың басымызда болды. Мен өзім 40 жыл қырғында тірі қалған жандардың бірімін. Сол сұрапыл қырғын соғыста еліміздің талай саңлақ батырларының, ақылды ерлерінің қаза тапқанын мен өзім көзімменен қан майдан көрген. Менен артық, менен батыр, менен ақылды жігіттер өліп кеткен көзімен көрген. Олардың имандары жолдас болсын. Олар ұлы отанымыздың тәуелсіздік үшін жән тәнін аямастан соғысты, тәуелсіздік үшін жән тәсілетті. Өтте әсерлі бейнеүзік. Бауыржан Момышұлы 5 рет қоршауды бұзып, жалпы саны 207 рет қол бастап, ұрысқа кіріп, 27 соғыс тарихында болмаған тактикалық жаңалық жасаған. Командирі Бауыржан Момышұлы жетік стратег, асқан тактик болумен қоса сұңғыла психолог болған. Оның айтып кеткен өсиеттері, мысалы, адам болу қасиет, азамат болу міндет, ал патриот болу ол парыз. Барлық адам патриоттық парызын бұл жұтпай өтеуге міндетті деген. Өз отаныңды жаудан қорғау, еліңнің азаттығы үшін қажетті жерде жаныңды қию, бұл патриотизм. Отан үшін отқа түссең күймейсің. Өз халқыңның өткен жолын құрметтеп, оған тіл тигізбеу патриотизм. Мұның барлығы Бауыржан атамыз айтқан тағылым. Ендеше қолбасшы күнделігіндегі өнегелі әңгімелерін бірге тыңдайық. Ең қиыны шыдамдылық, төзімділік, байсалдылық пен сабырлық көрсете білу, шығармашылық тұрғыдан дұрыс парасатты ойлай білу. Мәселенің дұрыс шешімін тауып, қарамағандағыларға бұйрық бергенше, қолбасшының іштей қаншама ойланып толғануына, уайым қайғы жүгіне, қиналып мазасыздануына, толқуына тура келеді. Қолбасшы өзінің бойындағы арпалыс сезімін, қорқынышын жеңбей, жалпы ұрысқа кіруге қақысы жоқ. Қолбасшының толқуы қарамағандағылардың толқуы. Қолбасшының қорқынышы ар-ожданы мен беделінен айыру деген сөз. Сарбаздың алғашқерлігі қолбасшының еркіне мойын ұсыну, бағыну. Офицердің алғашқерлігі халықтың атынан, мемлекеттің атынан әмір ете білу. Әскері елі үшін халық атынан сарбазға алғыс айтып, жігерлендіре білу. Оны біздер жауынгерлік құрмет көрсету деп білеміз. Жаудан қашып емес, қорғанып және шабуылға шығып қана құтыла аласың. Өмір сүруге деген үміт оты жүрегіңді жылытады. Әрбір сарбаз да пенде, ол да өмір сүргісі келеді. Өмір сүруге деген тілек өзін өзін сақтау инстинктін қалыптастырады. Сарбаз қорғанады және шабуылға шығады. Өзін өзі сақтау инстинктінің екі жағы бар. Біріншісі, адам өз өзін сақтап қалу үшін қашады. Екіншісі, адам осындай мақсатпен шабуыл жасап қорғанады. Мен адамның бойында осы екінші жақты дамыту керек деп санайым. Өйткені ол қорғануға, шабуыл жасауға итермелейді.
Я көрермен қауым, өздеріңізде білетін боларсыздар, Бауыржан Момышұлы үш қыздан кейін әкесінің 53 жасында дүниеге келген ұл. Ұл жандылығынан болса керек, ол орыс тілін жетік біле тұра, әдейілеп, әдемі қазақша бір акцентпен сөйлеген екен. Соғыс бітіп, елге оралған соң қорғаныс комиссариатында басшылық етіп, балаларын әскери өнерге баулу ойы болған деседі көз көргендер. Алайда кеңес одағы даңқты жауынгерлерге сенімсіздікпен қарап мүмкіндік бермеген. Я, тіпті ректор Өмірбек Жолдасбеков Қазақ ұлттық университетінің әскери кафедрасына жұмысқа алмақ болады. Алайда оған да қарсылық жоғарыдан келді. Әріптесіміз Әлімбек Келдібай да Бауыржан Момышұлы туралы көпшілікке беймәлім деректер жинапты, тарих және тұлғайдар. Бір ғана Мәскеу қаласы үшін 207 рет ұрысқа кірген, екінші дүниежүзілік соғысындағы дивизия басқарған екі қазақтың бірі, Кеңес одағының батыры, Қазақстан Республикасының халық қаһарманы Бауыржан Момышұлының өмірінен тыңда қызықты деректер тарих және тұлға айдарында. Батырдың бала кездегі лақап аты Шаңтемес болғанын біреу білсе, біреу білмес. Бауыржан Момышұлы алғашқы еңбек жолын ұстаздықтан бастаған екен, яғни 1928-30 жылдары бастауыш мектепте сабақ берген. Сондай ақ әрбір істі бірден игеріп кететін ерекше қабілетінің арқасында Шымкент өнеркәсіптік банкінде экономист болып та қызмет еткен. Даңқты жауынгердің соғысқа дейінгі жылдары әскери қызметте жүргенде ат үстінде қылышпен ойын көрсететін өнері болыпты. Оның бұл қабілетін маршал Буденный ерекше бағалаған. Әлемге әйгілі Кубаның саяси күрескері Фидель Кастро Бауыржан Момышұлын ұстаз тұтқан. Ол түрмеде жатқан кезде Момышұлының кітаптарын оқып, көзқарастарының нығаюына ықпал еткенін айтады. Кейін Фидель Кастро түрмеден шығады, екінші дүниежүзілік соғысы аяқталады. 1962 жылы Фидель Кастро өзінің кумирі Бауыржан Момышұлын Куба еліне арнайы шақыртады. Ол соғысқа дейін 1950-55 жылдары Совет армиясы академиясында сабақ берген. Баукеңнің ойу ойып қолына түскен қағазға сурет салатында өнері болған, оның бір-біріне ұқсамайтын 70-ке жуық оюы сақталған. Момышұлы туралы естеліктерде оның қысқы күнгі аязда да терезені ашып ұйықтайтыны және қолғап кимейтін ерекше қасиеттері туралы жазылған. Иә, Бауыржан Момышұлының өмірінен бір үзік сыр осындай болды. Ер есімі ел есінде, ешкімде ешқашанда ұмытылмайды. Я, тамаша, ешкімде ешқашанда ұмытылмайды, қыздар, келісесіңдер деп ойлаймын. Жалпы Бауыржан Момышұлының менің есіме қалған, есімде қалған өте бір керемет сөзі бар. Ол тәртіпке бағынған құл болмайды. Шын мәнінде де дисциплина әр жерде болуы қажет. Иә, дұрыс айтасың, Марат. Жалпы қымбатты көрермен, бүгінгі шығарылым мерекеге арналатынын жақсы білесіздер. Тікелей эфирге хабарласуды ұмытпаңыздар. Біз өздеріңізден қоңырау кезегін асыға күтеміз. Ал дәл қазір әлемде болып жатқан ақпараттардың бір парасымен тоқталып өтейік. Жыл сайын ақштың Аранзас округіндегі жағажайда Техас Сэндфест фестивалі көпшіліктің басын қосады. Алыс жақыннан келген жандар мұнда құмнан жасалған ғажап мүсіндерге куә болады. Я, биыл да дәстүрлі шара аясында жағажайға 35 мың адам жиналған. Үш күн бойы олар мүсіншілердің теңіз тасбақасын алып білмен қамалды, өзге де қызықты мүсіндерді тамашалады. Дегенмен мүсіншілердің ішінде ерекшеленгендері де болды. Дэймон Лангуаның бетін қолмен жапқан Авраам Линкольннің мүсіні бірінші орынға лайық деп танылды. Канадалық мүсіншінің ақштың 16-шы президентіне арналған бейнесі әлеуметтік желіде де қызу талқыланды. Я, бұдан бөлек адамның бет әлпетінің абстрактілі түрде бейнеленген «Бірге күштіміз» және «София» мүсіндері де фестивальде арнайы орын иеленді. Жалпы туризмді адам баласы көбінесе осы әдемі табиғатта демалумен, ерекше жерлерді аралаумен байланыстырып жатады.
Ал Еуропа елдерінде туризмнің не бір бағыты дамыған білесіздер. Ал соның бір ғана мысалы жоғарыда біз айтып өткен Техас Сандфест фестивалі болса керек. Иә, Назерке, дұрыс айтасың, 3 күнде жағажайға 35 мың адам жинау деген меніңше керемет сияқты. Дәл осы сияқты әлем туристерінің назарын аудару үшін ойлап табылған кей елдерде ерекше кәсіп бар екен. Мысалы, Филиппинде бұл кәсіп тіпті атадан балаға мирас болып қалады екен. Толығырақ Дархан айтып берсе, одан соң қайта қауышамыз. Жақында әлем туристерінің назарына Филиппин елінде атадан балаға мирас болып жалғасып келе жатқан ерекше кәсіп ілінді. Байқығаныңыздай, бұл кәсіптің басты ерекшелігі тау мен тасты ешбір сақтандыру арқансыз аралау. Ал ондағы мақсат жартастың бұрышында орналасқан құс ұясын жинап теру. Кәсіп иесі Лаухуш Мұрзаның айтуынша, бұл жайғана яшық емес. 1 килограммы $3000 дейін бағаланатын құстың бұл ұясы жергілікті мейрамханаларда таптырмас деликатес саналады. Бұл Еуропаның Вак қалашығы. Тоқтай тұрыңыз. Мына бір фортепианоның даусы қайдан шығып жатыр өзі? Мына жерден бе? Әлде? Вау! Неткен биік пианино! Бұл кәсіби фортепиано құрастырушысы әрі композитор Дэвид Клевинс. Күні бүгінге дейін Дэвидтің қолынан мыңдаған аспап жарыққа шықты. Алайда олардың бірде біреуі көңілінен шыға қоймады. Мұны Дэвидтің өзі ішімде тұнып жатқан әуендердің нотасын бұл аспаптарым сыртқа шығара алмады деп түсіндірді. Сөйтіп, құрылысы 2 жылға созылған, ұзындығы 5 метрге, ал салмағы 1 тоннаға дейін жететін мынадай алып аспап ойлап табады. Мен үшін ең маңыздысы ол әдемі музыка жазу. Ал жүректе жатқан әуенді тек ерекше жасалған аспап қана жеткізе алады, дейді Дэвид. Әлемдегі ең жылдам бишілер. Я, венгриялық Фриска триосы дәл осындай атаққа ие болды. Жастайынан бірге өскен үш дос сол кездегі танымал бишілерге еліктеп армандап өседі. Күндердің күні өздері топ құрып, жаттығуларын бастап кетеді. Біздің басты ерекшелігіміз ол орындауымызда ұлттық нақыштағы биіміз бен бүгінгі таңдағы модерн бидің байланысын көрсетеміз, дейді трио жігіттері. Жақында топ мүшесі Ахмат небәрі 2 минуттың ішінде аяғымен 3937 рет ұрып билеп әлем рекордын жаңартса, топтың тағы бір мүшесі Джолан 5 секундтың ішінде 41 рет шапалақтап Гиннестің кітабына енді. Жеткен жетістігімізбен тоқтамаймыз. Арманымыз ұлттық биімізді әлемге паш етіп, трюмымыздың есімін тарихта қалдыру, дейді жігіттер. Иә, ерекше өнерлі жігіттер, әріптесімізге алғыс білдіреміз. Әлемнен осындай қызықты ақпаратты бізге ұсынған біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Иә, қымбатты көрермен, дәл қазір өздеріңізге әсем ән тарту еткіміз келеді. Mozart Live-тың орындауында «Рахмет саған туған ел». Бәйтерегім сен еді, бір-бір шығың мен еді, қолым қысқа демедің, қолтығымнан демедің. Рахмет туған ел. Қазақ деп соққан жүрегім қазығыңның бір едім. Тайғағында тағдырдың табанды саған тіредім. Рахмет туған ел. Рахмет саған туған ел. Қасиеттім киелім, жаралған сенен сүйегім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Рахмет саған туған ел. Рахмет саған туған ел.
еркеледі месірді, ессіз көзсіз көсілді. Еңіреп кетті ау есілгі, бәрінде соның кешірді. Рахмет туған не балалығым қалса да, қателік деген қаншама. Жүрмін ғой әлі еркелеп, шашымды ақшан шалса да. Рахмет туған не, рахмет саған туған е. Қасиеттім киелем, жаралған сенен сүйегім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Рахмет саған туған. Қасиеттім киелем, жаралған сенен сүйегім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйедім. Рахмет саған туған ел, рахмет. Иә, әлемнің көз жауын алған экспо-да түсіріп жатқан кезде Музарт Лайфтың жігіттері, өзім де соған куә болғам, жігіттерге көптен көп рахмет айтамыз. Мәңгілік еліміз жасасын, Қазақстанымыз жасасын ағайын. Ал дәл қазір бізге тікелей эфирімізге хабарласқан көрерменіміз бар. Сәуле ханым Тараз қаласынан. Ендеше байланысқа қосайық, қайырлы таң. Амансыз ба, Сәуле ханым? Саламатсыздар ма? Әулиеата өңіріне сәлем жолдаймыз. Алло, саламатсыздар ма? Иә, таң жарық. Бүгінгі жеңіс күнімен сіздерді құттықтағым келеді. Еліміз тыныш болсын деп тілегімді білдіргім келеді. Әр жылы осы 9 мамыр бізге жеңіс сыйлаған ата-бабаларымызды еске алу біз үшін мақтаныш, міндет деп білем. Иә, біз сізбен толықтай келісеміз. Біз үшін тағы да бір айтқым келгені, біздің үйде бүгін 2 мейрам. Себебі үйдегі әжем 1945 жылы 9 мамыр күні дүниеге келген. 2 мейрам болғандықтан сіздерден бір әжемді құттықтауларыңызды өтінсем деген. Әжеңіз күні, аты жөні кім? Жеңісгүл. Жеңісгүл, тамаша. Ендеше бізде Таңшолпан бағдарламасының атынан әжеңізді бүгінгі жеке меншік мерекесімен құттықтаймыз. Сәуле ханым, енді таңғы уақытта уақыт тауып бізге хабарласып, дүйім жұртты құттықтап жатырсыз. Мың алғыс. Я қымбатты көрермен, баршаңызды жеңіс күнімен құттықтаймыз. Сіз де тікелей эфирге хабарласып, өз ойыңызбен, көңіл күйіңізбен, естеліктеріңізбен, білетін ардагерлеріңіз туралы ақпаратпен бөлісе аласыз. Ендеше хабарласыңыз, біз сіздермен біргеміз. Ал дәл қазір біздің арнамызда жарнама, одан кейін Таңшолпанда тікелей эфирде қайта қалшамыз. Ұлттық арнаға жаңа ғана қосылып жатқан көрермендеріміз болса, баршаңызды бүгінгі 9 мамыр жеңіс күнімен шын жүректен құттықтаймыз және мерекелік шығарылымымызды әрі қарай жалғастырамыз. Біздің студиямызға құрметті сыйлы мейманымыз келіп жайғасты, таныстырып өтейін. Республикалық ардагерлер ұйымы орталық кеңесінің жауапты хатшысы Бекмағанбет Көпболсын Әбдікешұлы мырза бүгін біздің студиямызда. Көпболсын аға, көп рахмет, өзіңізді аманшылықта, саушылықта көріп отырғаныма бек қуаныштымын. Бүгінгі мерекемен өзіңізді құттықтаймын. Ең алдымен бұл енді біздің ардагерлерімізге тағзым деп білем. Осындай бейбіт елді, көк аспанды бізге тарту еткен жандардың мерекесі деп білем. Енді бір әттеген-ай бір өкінішті тұсы, жыл санап біздің ардагерлеріміз соғысқа қатысқан тылда болған жандар азайып келеді. Бұл жасырын емес. Мен біраз ізденіс жасаған едім. Мысалы, 1 мамырдағы жағдай бойынша
біздің ардагерлеріміздің бірінші сәуірдегі жағдай бойынша біздің ардагерлеріміздің саны 1455 адамды құраса, енді бір айдан кейін, яғни 1 мамырдағы жағдай бойынша 1425 адам болыпты. Яғни сонда бір айдың ішінде біз 30 адамды жоғалтып тұрмыз. Сізде тың ақпарат бар шығар, иә? Тың ақпарат бар. Кеше сіздерге осы келердің алдында мен бүкіл облыстардың ардагерлер кеңестерінің басшыларына телефон шалып, хабарласып, бүгінгі күнге 8 мамырға жағдайымыз қалай, қанша қалды ардагерлеріміз деп санын алдым. Сонда жаңағы сіздің 1425-тен де кешегі күнге 1390 деген сан алдым. 1390 адам барлық облыстардағы қосқанда елімізде сонша адам бүгінгі күнге қалып отыр. Енді мысалы, егер өңірлерге бөлетін болсақ, соны ең бүгінгі күнге 270 адам Алматы қаласында, ең көп жеңіс соғыс ардагерлері шоғырланған өңір Алматы қаласы, одан кейінгі 181 ардагері бар Шығыс Қазақстан облысы, 105 ардагері бар Алматы облысы, содан кейін 95 ардагері бар Қарағанды облысы, қалғандары саны азая береді. Ал енді ең айтуға бола ма, аз деп айтуға бола ма, Маңғыстау, Атырау, Қызылорда облыстарында 16-15-22 ардагеріміз қалды. Енді бұл статистика бойынша, яғни біздің соғыс ардагерлеріміз, майдангерлер Алматы қаласының өзінде, иә, ең көбі қазіргі уақытта. Қазіргі аман есен бары Алматы қаласында 270. 270 адам. Ол жаңағы тылдағы еңбеккерлер бөлек па, әлде тылдағы еңбеккерлер бөлек, майданға қатысқан соғыс ардагерлері және мүгедектері. Екеуі қосылып неткенде сонда 1390 болып отыр. Енді бүгін міне қазір бір сағаттан кейін жеңіс тойы Астанада тойланып, ардагерлер гүл шоғын қояды, отан қорғаушылар да, солдат дәстүрлі салтанатты рәсім болады. Соған Астанадағы бар 71 ардагердің 30-дан сәл ғана асқаны қатысайын деп отыр. Қалғандарының бәрі төсекке таңулы жүруге келмей қалды жағдай. Енді түсінуге болатын шығар. Ең жас ардагеріміз соғысқа қатысқан. Енді 93-те ең жасы. Сондықтан өкінішке орай уақыт өзінікін, өз дегеніне жете береді. Адамдар азайып, осындай санда тұрмыз. Аға, енді республикалық ардагерлер ұйымының өкілі ретінде өзіңізден сұрағым келеді. Осы біздің аз ғана қалған, күн санап азайып келе жатқан, жаңағы статистиканы ойласаң жылағың келеді кәдімгідей. Бір айда 30 адам, 50 адам қайтыс болған. Енді әлеуметтік жағдайына қаншалықты назар аударылып жатыр? Әлеуметтік жағдайы мемлекет тарапынан да, қоғамдық халықтан да жағдайы дұрыс назарда деп айта аламын. Егер де тымды елдерімен салыстырсақ, біз әлде қайда әлеуметтік жағдайын ардагерлеріміздің қамтамасыз ете алып отырмыз. Енді өздеріңіз де білесіздер, үй алмаған соғыс ардагері жоқ. Басқа да темір жол болсын, әуе жолы болсын, пұлсыз, ақысыз жүруге мүмкіндігі бар. Астанадағы жеңілдіктер бар көптеген. Тек қана бір айта кететін жай, осы қазіргі сәтті пайдаланып, мына темір жол тарабы жеңілдік беріп, не жүруге, ақысыз жүруге ардагерлерге жағдай жасап отыр, бірақ ол кісілер айтады, біз өз бетімізден жүре алмаймыз ғой, бізге бір адам керек. Сондықтан бізді ғана емес, біздің жанымыздағы адамға да сондай не берсе деген талаптары бар. Оны ескерсе екен деген ойдамыз. Мүмкін біз әлі неге шығармыз сондай ұсыныстармен. Бүгінгі эфирден кейін енді тиісті мекемелер, органдар да елейді, ескереді деп ойлаймын. Ал осы жастарға ең басты біздің миссиямыз осы тәуелсіздікті бізге сыйлаған, бейбіт елді сыйлаған ардагерлерімізді, біздің ұлы тұлғаларымызды болашаққа, яғни біздің замандастарымызға жеткізу, ұмыт қалдырмау ғой мақсат. Осы жақтан, идеологиялық тұрғыдан қалай ойлайсыз аға, біздің құралдарымыз жеткілікті ме? Мәселен, әскери фильмдер, кинолар тіпті бізде аз сияқты. Деген пікір айтады қоғам белсенділері. Келсем, әскери фильмдер болсын, немесе арнайы кітаптар болсын,
көпті қылмайды деп айтар едім. Біріншіден, әрбір кітаптың, әрбір аталарымыздың ерлігі, өткен өмірі, әрбір сәті біздер үшін, жастар үшін үлгі боларлық. Сондықтан жастарды патриоттық тәрбие береміз десек, біз оған өте көңілді көп бөлуіміз керек. Мен мына осы хабарға арнайы бірнеше кітап алып келдім. Мына жаңа бірінші Баукеннен бастайықшы, жаңа жақсы үзік эфир барысында көрсеттіңіздер. Өте тамаша. Оны енді жалпы халық бұрыннан біледі. Баукен деген біз үшін ерекше тұлға. Біз үшін ғана емес, бұл дүние жүзіне танымал тұлға, соғыс ардагері. Мына біздер республика ардагерлер ұйымы осы жақында 26 сәуірде пленумын өзінің содан кейін төралқа мәжілісін өткізген еді. Сондағы тақырыбымыз жеңістің 75 жылдығын келесі жылғы болатын. 75 жылдығын лайықты қарсы алып тойлау мәселесі, ардагерлердің міндеттері белгіленген болатын. Сонда көп әңгімелер болды. Сонда сол кезде бір туындаған сәттен нетін беріліп отыр. Мына кітап, мысалы, міне біздің буын осы Александр Бектің Арпалыс немесе Волоколамское шоссе кітабымен өстік. Бұл 43 жылы майданның нағыз қызып тұрған кезінде шыққан дүние. Бірінші рет қазақ баласын, қазақ батырын, Бауыржан Момышұлын бүкіл дүние жүзіне таныстырған шығарма еді. Соны қазіргі мына бізде Медеу аудандық ардагерлер ұйымының төрағасы бар, полковник Ким Серікбаев деген ағамыз, 86-ға кетіп барады. Бауыржан танушы деп айтуға болады, соғыс ғылымдарының докторы. Соғысының кіріспе сөзімен мына кітап бұрын шыққан кітап. Қазір жоқ деуге болады, таба алмайсыз мынаны. Енді солы, біз басты проблема менің ойымша сол, осындай керемет туындылар жарық көреді, бірақ оны студенттер қауымы оқимын деген жан қайдан таба алады аға осы кітапты? Бұл мектептерге, бұл жаңа шығып жатыр ғой, мыңдан-мың ғана шығып жатыр, бірақ бұны біздер өзіміздің мәжіліс отырысымызда да бұған қолдау жасап, бұның санын көбейтіп, мектептерге кітапханаларын таратуға сондай ұсыныс білдіріп жатырмыз. Енді ол әлі болашақтың ісі. Енді сол кітаптың мінекей мынау қазақшасы ғой Арпалыс. Мынау бір кітап болған менен ана екі кітап болып шыққан мінекей Баукеннің өзінің 30 томдық топтамасынан алып келіп отырмын 28-29. Міне осы кітаптар жастарға үлгі болатын, жастар түгіл бүкіл халық қайтадан оқитын кітаптар деп айтар едім. Мына біздің өзіміз Баукенді бағалаймыз әрине, бірақ басқа елде де бізден де жоғары бағалайма деп ойлап қаласың. Мысалы Куба, немесе Израиль мемлекеті. Израиль мемлекетінде офицерлер ант қабылдағаннан кейін қолдарына бір-бірден осы кітапты ұсынады екен. Осыдан ақ Баукеннің орнын, бағасын бағымдай беріңіз. Одан кейін мен бір кітаптан оқығаным бар еді, осы Бауыржан Момышұлының әскери стратегиялық тактикаларын жаңағы әскери училищелерде жалпы өзінің жаңағы саясатта да пайдаланады екен. Соны сол кітапты жазған. Сол пайдалану әлі аздық қылып жатырмын деп ойлаймын. Мысалы, дәл Израиль құсап, кубалықтар құсап қарым-қатынас болса, мүмкін әлдеқайда жақсырақ болар ма еді. Содан кейін мен бір мінекей осы жақында ғана 6-сы күні несі болды, тұсаукесері болды. Берік Әбдіғали деген бауырымыз 4-5-4 жылдан бері жинап, құрастырған. Біз енді Баукеннің соғыста қандай ерлік жасағаны мен батырды көзі тірісінде ала алмағанын білеміз ғой. Жалғыз Баукен емес, Рахымжан Қошқарбаев та, басқа да Хиуаз досанында ала алмағанын білеміз. Ал енді мына Берік Әбдіғалидің еңбегі мына кітапты шығарғанда, мұнда 133 біздің отандастарымыз, қазақстандық 133 адам жауынгер соғыс кезінде Совет одағының батыр атағына ұсынылған, бірақ ала алмаған. Осында документі бәрі жиналған, қандай ерлік жасаған, кім қол қойған, бірақ айналып келгенде Совет одағының батырын әр түрлі себептермен берілмей қалған. Осының ішінде 8 адам екі рет ұсынылған. Оның ішінде біздің Сағадат Қожахметұлы Нұрмағанбетов әкемізде бар. Ол кісі бір рет батыр алды ғой. Енді бір жылдан кейін тағы да ерлігін ұсынылғанда алған жоқ. Енді біз
тек қана біздің қандастарымызға ғана сондай әділетсіздік болды деп айта алмаймыз. Осы кітаптан қарап отырсаңыз, 130 адамның 118-і қазақ ұлтынан екен де, қалғандар бас ұлттан екен. Енді біздің шығыс қазақстандық Зырян қаласынан Несмеянов Александр Александрович деген отандасымыз 3 рет ұсынылды Совет одағының батыр атағына, бірақ ала алмаған. Енді мына жерде уақыт қарсылық шығар, бірақ мен екі мені белгілеп қойдым. Екі мерген. Мен де соғыс кезінде қазақ ұлтының қазақ жігіттері мергендікпен көзге түскені белгілі ғой. Соның ішінде кеше ғана осы телевидениеден хабар берілді, Жетісуда өздерінің ұланына ескерткіш қойып жатыр. 397 немістің фашистің көзін жойған мерген. Екінші бір мерген Байжан деген Баянауылдық азамат 200-ден астам неміс басқыншыларын жойған. Олар да ұсынылған, Байжанов екі рет ұсынылған. Бірақ Совет одағының батыр атағы берілмей қалған, басқадай орден берген, Қызыл жұлдыз немесе басқа орденді берген. Енді оның себеп салдарын несін біле қоймаймыз, бірақ дегенмен тарих осындай. Бірақ біз бұл батырларымызды, мүмкін кітаптың атының өзі ұмытылған қаһармандар дейді. Олар ұмытылмау керек, оны біз білуіміз керек, оны бағалауымыз керек. Содан кейін жаңа мен біздің пленум болды, төралтқа отырысы болды деп жатырмын ғой. Ол отырыс мәжілістердің өзі 18 жылы 42 айында ТМД елдерінің басшыларының кеңесінің шешімімен 75 жылдықты жеңістің қалай тойлау жөнінде шешім қабылданған. Сонда біраз біздің міндеттерімізде мемлекеттік органдарында міндеттері белгіленген. Мен бір айта кеткім келіп тұрған бір бағыт, ол ерлікті бағалаймыз, еске аламыз. Дәстүрлі істеп атқан жұмыстарымыз бар, бірақ кейінгі кезде ептеп заман өзгергеннен кейін ба, қол ұзарды ма, мына қайтыс болған, жат жерде қайтыс болған туысқандарымызды іздеуге мүмкіндік алып отырмыз. Осы өткен жылы 42 айында Словенияның Повер деген қаласында біздің басшымыз Бақтықожа Салахатдинұлы Ізмұхамбет, сыртқы істер министрлігінің өкілдері бар, Словенияның елшісі бар, үлкен бір іс-шара атқарып қайтты. Осы жақтан туған жерден топырақ алып Повер қаласында Касса Севера деген лақап атпен жерленген батырдың несін тасын жаңартып сол жерде үлкен мәжіліс атқарып сол жердің халқына халық 75 жылдан бері ол азаматтың ерлігін ұмытпай келген, бейітін тасын бәрін қадағалап келген, әкеден балаға мұра болып қалған, ана басында сол ерлігін көрген, ерлігін бағалаған адам қайтып кеткен, бірақ оның ісін баласы жалғастырған. Соған Бақтықожа Салахатдинұлы елдің алдында, халқының алдында, сол Повер қаласының славянтықтардың алдында 75 жыл сол қадағалап қамқор болған, бағалаған халыққа рахметін айтып келді. Осындай жағдайлар Белоруссияға да барып, біздің ардагерлер өкілдері басқа жерлерге де барып, біздің топырақтан, туған топырақтан, онда топырақ алып, ол жақтан топырақ алып, жаңадан тас белгі орнатып дегендей іс-шаралар атқарып атқан жайы. Ұрпақтары ата бабасын соғыста із-түзсіз жоғалған, қаза болған жандарды бір қандай да болса ақпарат олар үшін құнды ғой. Бұл тамаша мүмкіндік болса керек. Көп болсын аға. Сұхбатымыздың барысында 1 сәуірдегі көрсеткішті, 1 мамырдағы көрсеткішті айтып жатырмыз. Бүгінгі, кешегі күнгі көрсеткішті де келтірдіңіз. Бір әттеген-ай дейтін бір шарасыздық, білмеймін, ажалға қарсы тұра алмаймыз, өмір заңдылығы. Енді барлық биылғы жеңіс күніне жете алмаған ардагерлердің отбасына көңіл айтамыз. Аға, көп-көп рахмет бүгін студиямызға келгеніңіз үшін. Қымбатты көрермен қауым, біздің студиямызда Республикалық ардагерлер ұйымы орталық кеңесінің жауапты хатшысы Бекмағамбет көп болсын Әбдікеш ұлы болды. Көп-көп рахмет, өте әсерлі сұхбат болды. Расымен де, қымбатты көрермен, статистикалық мәліметтер шынымен де қайғылы. Бұны айта отырып, өзімізде қатты толқып отырмыз. Себебі, ардагерлеріміздің қатары күн санап сиреп келе жатыр. Мәселен, 1 мамырда ардагерлеріміздің саны 1425 болса, 9 мамырда бүгін 1390.
деген санды дәл қазір алып отырмыз. Қымбатты көрермен, біздің ардагерлеріміздің жақындарына, туыстарына шын жүректен қайғырып көңіл айтамыз. Көңіл айтамыз. Шын мәнінде де кеше Астана концерт залында өткен мерекелік концертте де олардың саны өте аз болды. Шын мәнінде жүрекке өте қатты тиеді екен. Сондықтан да біз бар, бізде қазір біздің арамызда бар ардагерлерімізді аялайық. Жалғыз сөз соғыс деген, оғдаусы мәңгілігі жойылсын. Бомбының орынын тегістеген, көректер музейге қойылсын. Сен жасағаш одан әрі, өткен күн қайтадан жанбайды. Сұлудың кестелі орамалы, сүртсін тек тершіген маңдайды. Кел достарым, ән бастадым, көтеріп жаңғыры. Қымбат көрермендер, жаңа ғана сіздерге көрсетілген суреттерде көзі тірі қатары серіген ардагерлеріміз. Олардың жарқын жүзін ел тануы тиіс. Жеңіс ардагерлердің жанкешті ерлігінің нәтижесі. Бүгін тәуелсіз елдің ұрпақтары ерлікке тағзым етеді. Майдангерлерге құрмет көрсетіп, отты жылдардың естеліктерін еске түсіреді. Әріптестер, 9 мамыр дегенде мектеп кезіндегі ардагерлермен кездесу сабақтары есіме түседі. Енді кеудесі орденге медальға толған ардагерлеріміз, енді көршілеріміз бар болатын, аталарымыз бар, анамыздың айтатын естелігі бар. Осы мереке қарсаңында таяғына сүйеніп, әдемі киім киіп, орталық алаңға жол тартып бара жатқан бір көрініс көз алдыма елестейді. Расымен де бала біткенде қарияның кездесуіндегі ордендер қызықты еді, және айтатын естеліктердің барлығы ерекше әсерлі еді. Жыл сайын бұл көрініс қайталанады, тек қарияларымыздың қатары серіп келеді. Бүгінде еліміздің әр өңірінде соғыс ардагерлеріне құрмет көрсетіліп, сұрапыл жылдардағы ерлікке тағзым етіледі. Мәңгілік алау ескерткіштеріне гүл шоқтары қойылып, ардагерлердің басы қосылады. Елордада да бұл дәстүр бүгінде жалғасын табады. Дәл қазір қалалық әкімшілік қызметкерлері соғыс ардагерлерін отан қорғаушылар монументіне жинап жатыр. Сағат 10:00-де Қазақстан Республикасы президентінің қатысуымен отан қорғаушылар монументіне даңқ гүл тізбегін қою рәсімі өтеді. Біздің тілшімізде Серік Жұмабек атаулы шараға жол тартты. Сағат 9:30-да тікелей байланысқа шығады. Қымбатты көрермендер, дәл қазір ұлттық арнада жарнама уақыты, одан кейін тікелей эфирде Таңшолпанда қайта қауышамыз. Орта толтырған ағайынға тағы да қайырлы таң тілейміз. Қымбат көрермендер, біз мерекелік көрсетілімімізді одан әрмен қарай жалғай түсеміз. Дәл қазір қыздар бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Зур апамыз Қарағанды қаласынан, ендеше байланысқа қосайық. Қайырлы таң, Зур апа, амансыз ба? Мереке құтты болсын. Алло, алло, сәлеметсіздер ме? Амансыз ба, Зур апа? Тікелей эфирдесіз. Мен Қарағандылық қақалы тәтімбет елді мекеннен барша қазақстандықтарды ұлы жеңістің 74 жылдығынан құттықтаймын. Және сонымен қатар Қарағанды қаласына тұратын сіңілім Зәуренді туғанын құттықтаймын. Баршаларың сау сәлеметті болыңыздар. Бізде өзіңізді бүгінгі мерекемен құттықтаймын, апа. Көп-көп рахмет. Қымбатты көрермен қауым, айта кетейік, сіздің де тікелей эфирге хабарласып, әжеңізден, атаңыздан естіген естеліктерді айтуға мүмкіндік бар, құттықтауға мүмкіндік бар. Мархабат. Ендіше байланыс сымтетігіміздің нөмірін тағы да айтып өтейік. 75-72-22, елордамыздың коды 71-72. Сондай-ақ біздің әлеуметтік желідегі парақшамызда да өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады.
Я қымбатты көрермен, естеліктеріңізбен бөлісіңіздер. Бізде бүгін ерекше азаматтар мен азаматшалар туралы естеліктермен бөлісіп отырмыз. Мәселен, Айсем дауысымен жарты әлемді тамсандырып, соғыс шебінде жүрген солдаттарға жеңістің хабаршысындай болған Роза Бағланова апамыздың жарқын бейнесі мәңгілік жадымызда. Дәл осы Ақсамара городок әнімен майдан даласын аралап қапалы сарбаздардың көңілін көтеріп, үміт сыйлап, рух берген ән осы. Енді тыңдап алайық, өзінің тәтті дауысымен бүкіл әлемдегі сарбаздарға үлкен рух берген Роза Бағланова апамыздың әнін қосылып шырқамаған халық жоқ шығар сыра. Роза Бағланованың майдан шебіне шығып ән шырқауына Ташкент вокзалындағы қоштасулар мен қауышулар әсер етеді. Баласын соғысқа шығарып салған ананың зары, күйеуін майданға аттандырған әйелдің мұңы әншіні соғыс даласына жетелегендей. Әнші дәл осы әнмен жаңбырдай жауған оқтың астында жүріп, солтүстік батыс майдан шекпенінде Калинин, Минск, Киев қалаларында аралап өнер көрсетті. Қайсар әншінің тіпті байқаусызда соғыс алаңына шығып кеткен сәттері де болды. Соның арқасында жараланып үмітті үзілген жауынгерлерге жігер сыйлады, батылдықтың үлгісін көрсетті. Ал нағыз қаһарман, нағыз батырлар әрине жауға қарсы тұрып, ер азаматтармен қатар майдан кешкен қыздарымыз, қазақтың Әлия мен Мәншүгі, ұшқыш қыз Хиуаз Доспанованың ерліктерін халық әлі күнге дейін аңыз қылып айтады. Мәншүк Мәметова 1922 жылы Орал облысы Бөкей Ордасы ауданында дүниеге келген. Шын есімі Мәнсия. Соғыс басталған кезде ол медицина институтында оқитын. 1942 жылы тамыз айында ол өз еркімен Қызыл армия қатарына алынып, 21-ші атқыштар дивизиясының құрамында ұрысқа қатысты. Аға сержант пулеметші Мәншүк соғыс алаңында көрсеткен ерлігі және мергендігімен көзге түсті. Ақтық демі таусылғанша пулеметтен оқ жаудырып, ерлік көрсетті. 1944 жылы 1 наурызда Қайсар қызға Кеңес одағының батыры атағы берілді. 19 жасында шығыстың жұлдызы атанған Әлия Молдағұлова 1924 жылы 15 маусымда Ақтөбе облысы Бұлақ ауылы Қобда ауданында дүниеге келді. Оның шын есімі Илия еді, ал майдангер достары Лия деп атаған. Кішкентайынан анасы мен жақындарынан айырылған Әлия ер жүрек, батыл болып өсті. Ол 1942 жылы өз еркімен майданға аттанып, мергендер мектебін үздік бітірді. Бір жылдан соң снайперлер дайындайтын орталық әйелдер мектебін тәмамдап, 54-ші арнайы атқыштар бригадасы 4-ші батальонының снайпері болды. 1944 жылы 4-ші маусымда Әлия Молдағұловаға Кеңес одағының батыры атағы берілді. Ал Хиуаз Доспанова 1922 жылы мамырдың 15-інде Атырау облысында дүниеге келеді. Ол қазақ қыздары арасынан шыққан тұңғыш ұшқыш. Батыр ару ұрыс барысында ұшағымен 14 рет құлап, 4 мәрте ауыр жарақат алып, ұрыс даласына қайта оралып отырған. Ол кезде жер бауырлап ұшатын По-2 ұшағымен жау тылын тек түн ішінде бомбалайтынбыз. Осындай бомбалауға 300 рет қатыстым. Ол бір өмір мен өлім айқасқан кезет. По-2 өте төмен ұшатын болғандықтан зенит оғына жиі кезігетін. Сондықтан да жау тылына аттанған әрбір сапарымыздың соңғы болуы мүмкін екенін біліп жүрдік. Хиуаз Доспанова ерлігі үшін Қызыл жұлдыз, 2-ші дәрежелі Отан соғысы ордендерімен бірнеше медальдармен марапатталды. Хиуаз Доспановаға 2004 жылдың 15 желтоқсанында Алтын жұлдыз бен Отан ордені тапсырылды. Бұл қайтпас қайсар батыр аруларды ел еш ұмытқан емес. Толарсақтан саз кешіп, елін жаудан азат ету мақсатында барын салған батыр арулардың есімі тарихта алтын әріппен жазылып қалды.
Соғыстың соңғы бір сәтінде кеңес армиясында 330 мыңнан астам әйел жауынгерлер болыпты. Олар самолетпен аспанда самғады, танк жүргізді, барлауға барып ұрыс даласында мергендік көрсетті. Тек майдан даласында ғана емес, тылда да қазақ халқы жауынгерлеріне жігер беріп, жеңіс үшін аянбай еңбек етті. Мәселен, жауға атылған әрбір төрт оқтың үшіншісі қазақ жерінің қорғасынан жасалған. Қазақстан еңбекшілері майданға 25 миллион дана жылы киім, отан қорғау қорына 4 миллиард сомнан астам қаражат жіберіпті. Оқ дәрі қару-жарақты біздің елімізде өндіріліп, тікелей майданға жөнелтіліп отырған. Алайда сол заттар бүгінде музей экспонаттарына айналды. Және лайым тек қана солай болғай. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таң шолпан, қымбатты көрермен, біз сіздермен біргеміз, және сіздер де бізбен бірге болғандарыңыз үлкен қуаныш. Бізге дәл қазір Шығыс Қазақстан облысы Аягөзден хабарласқан көрерменіміз бар. Есімі Бибігүл Рымтайқызы. Қайырлы таң, мереке құтты болсын. Бибігүл ханым, қайырлы таң. Сәлеметсіздер ме? Аха, қайырлы болсын мерекелеріңізбен. Мен Оспанов Рымтай деген Айғыз ауылының тумасы. Соғысқа 16 жасында аттанған, соғыс ардагері мұғалімнің ұрпағы едім, кенже қызымын. Сіздерді мейрамдарыңызбен құттықтаймыз. Менің әкем Украина, Белоруссияны азат еткен соғыс ардагері. Жақында әкеміздің атына Айғыз орта мектебінде жеңгеміз Басқамалдың ұйымдастыруымен кабинет аштық. Және де менің әкемнің қаруластары Саржан, Рымқұл, Дүкенбай, Мүптәл деген аталар болып еді. Оқсілер бүгінде қазір дүниеде жоқ, бірақ оқсілер бір-бір үйдің шаңырақтарының жалғыздары болған. 40 жыл қырғын болса да ажалсыз оралады деген, сол кісілер соғысқа қатысып аман есен оралып, қазір ұрпақтары жаңағы еңбек етуде. Біздің айтайын деген әңгімем, осы 5 жыл соғыста біздің әкелеріміз күнді көрмеген екен, күнді. Сондықтан да соғыстан кейін аспаның ашық болсын деген тілек қалған екен. Мен соны сіздерге айтайын деп едім, аспандарыңыз ашық болсын. Рахмет сіздерге. Айтқаныңыз келсін. Көп-көп рахмет хабарласқаныңызға. Сізде осылай бейбіт елдің ашық аспанда бізге тікелей эфирге хабарласып, құттықтау айтып, тек бір-бірімізге жылы лебіз білдіруге жазсын деймін. Өзге де көрермендерді де тікелей эфирге хабарласуға шақырамын. Иә, біздің құттықтау сөздеріміз де жылы лебізіміз де дәл қазір алматылық әріптестерімізге арналады. Себебі олар дәл қазір тікелей эфирге қосылуға дайын. Мереке құтты болсын әріптестер. Гүлназ, қайырлы таң, ассаламу алейкум. Рахмет әріптестер, ассалаумы ғалекім ардақты ағайын. Туған жердің әр тасын, әр түп жусанын жандай ардақтап отан үшін отқа түскен бабаларымыздың ерлікке толы өмірі бүгінгі ұрпаққа үлгі. Қайырлы таң, қымбатты көрермен, бүгінгі бейбітшілік жолында жанын қиған батырлар есімі мәңгі жадымызда, ал бейбіт күннің қаһармандары елмен бірге өркендей бермек. Мереке құтты болсын. Келі ақ жібек орамал, алыстан жолдаған сүйген жар, жауынгер жарым сен есің ал, деп жазған ойлап хат. Шақта батамдар,
Рүстем Нұржігіт, Таңшолпан бағдарламасына қонақта. Қош келдіңіз. Реке, мереке құтты болсын. Бірлетек. Бірлетіңіз. Әніңіз үшін рахмет, алғысымыз білдіреміз. Керемет туынды екен. Мен тек орындаушымын. Енді бұл әннің авторы, музыкасын жазған Мұқағали Мақатаев, сөзін жазған Асқар Лекеров. Ағаларымыз, аталарымыз. Жалпы осы әнді жеңіс мерекесіне сіз жыл дәстүрлі түрде орындап жүресіз. Көп деген концерттерді қарасақ, иә? Иә, сондай болып жатыр. Негізі жыл сайын шақырат осы әнмен. Өзім де ойлаған жоқпын, шын айтсам. Кезінде осы мерекеге арнайы жаздыртқан әнім еді. Енді жыл сайын шақырып жатыр. Енді мен көрерменге дәл осы бүгінгі тақырыпқа орай сұхбаттасақ, көрерменге ақпарат ретінде айтайын. Рүстемнің екі атасы да соғыста болған, иә? Қай майданда болды? Аман есен оралды ма? Шын айтсам, қай майданда болғандарын мен нақты білмеймін. Өткені, аталарым бар болған кезде, мен ол кезде кішкентай бала болып жүрген қастарында, ата соғыс туралы айтып беріңізші деген кезде, ешқашан соғыс жайлы айтпайтын. Мен әкемнің әкесін, мысалы, мен көрген жоқпын, бірақ естуім бар. Соғысқа барып, Нұржігіт атамыз. Бір аяғы сол майдан даласында қалып, елге ағаш аяқпен оралғаны бар. Нағаш атамды мен көрдім. Ермахан атам. Ол кісі соғысқа қатысып, елге сол жаңа басына оқ тиіп, мынандай каска киюші еді ол соғыс кезде. Содан тесіп өтіп, жарақат алып, елге оралған. Әйтеуір соғыс туралы айтыңызшы, сіз кім болдыңыз, не болып жүрдіңіз деген кезде, мен пулеметчик болдым деп айтатын, пулемет ататын деп. Бірде бір әңгімесін айтқан жоқ сонда? Жоқ, мен жалпы бүйтіп байқап отырсам, ол кісілер айтқысы келмеген сияқты ғой. Ол кісілер жалпы соғыс жайлы ешкім айтқысы келген жоқ та, айтқан жоқ та, мен осы, мен соғысты бүйттім, сүйттім деген бір мақтанып айтып, есіне түсіріп отырған адамды. Соғыстан құдай сақтасын деп айтыр, соғыс көрмеңдер құдай сақтасын деп отыратын. Тек бейбітшілік болсын, еліміз аман жұртымыз тыныш болсын. Енді сіздің шығармашылығыңыз жайында да айта отырсақ, осы соғыс тақырыбына арналған әндер, одан кейін соғыс жылдарында жазылған керемет туындылар бар. Солардың қай-қайсын тыңдасақ та бір ерекше өзіндік атмосфераға толы басқа әндерге мүлдем ұқсамайды, иә? Тағы да қандай әндер бар репертуарыңызда осы тақырыпқа арналған? Негізі осы тақырыпқа арналған осы бір түйір ғана ән, жалғыз осы кестелі орамал, былай білмейм, сол кездегі композиторлардың әнін зерттеп кішкене қарап шыққан кезде мүмкін толық қарамаған шығармыз. Бірақ дегенмен осы кестелі орамалдан басқа мен сол жылдары жазылған әндерді мен байқалған жоқ. Қазіргі жылдары, қазіргі кезеңде, дәл сол кезеңге арнап ақын жазушылар, композиторлар бүркіш бүріктіруіне бола ма? Сол кезеңді еске алып.
Болады әрине, бірақ әлгі дәл солай шықпай ма? Дәл солай шықпайтын шығар деп ойлаймын. Ол кезде соғыстың енді бітіп, әлі қызу басылмағаны ма, елдің жадындағы, санасындағы, жүректе қалып қойған нәрселер ғой, сол бір, қалай айтсам, сондай бір соғысты сезінген адам жазбаса оны, бүйтіп оны жүректен шықпайтын шығар ондай әндер. Сіздің аталарыңыз майдан даласында ерлік көрсетті, сол аталарымыздың арқасында бүгін мінекей бейбіт заманда өмір сүріп жатырмыз. Осы бейбіт күннің батырлары қандай болу керек деп ойлайсыз өзіңіз, және бейбіт күнді қалай қадірлеп, қалай бағалауымыз керек? Бейбіт күнді әрине шүкіршілік ету керек әр адам. Мен мысалы сол адамдардың бірі шығармын. Мына бізге осындай Қазақстан еліміз тәуелсіздігімізге қуанып, осы мен мысалы Алматы қаласында тұрамын. Осы Алматы қаламызды үйіміздей көріп, қадірін білу керек, тазалықты сақтай білу керек. Менің ойымша табиғатымызды сақтауымыз керек, үлкендерімізді сыйлауымыз керек. Осы Ұлы Отан соғысы болды деген әңгімелерімізді бізден кейінгі ұрпақтарға айту керек. Бір-бірімізге мерімді болуымыз керек. Соны ұмытпауымыз керек, мен ойлаймын. Осы бір нәрселерді бізден кейінгі ұрпақтарға жиі айтып тұру керек. Арамыздағы жасы болсын, үлкені болсын, егер естерінен шығып кетсе, сондай нәрселерді еске түсіріп айтып жүруіміз керек. Енді сұхбатты өзіңіздің шығармашылығыңызбен, шығармашылығыңызға қатысты сауалдармен тәмамдасақ, енді бір сұрақ қоюға мүмкіндік бар сияқты. Динара Сәтжанның жаңа бейнеклипке түсуі сияқты жаңалықтар болды, иә, соңғы бір-екі айдың ішінде. Өзіңіз өзің ғана деген әдемі ән жаздыңыз, онда билеп жүрсіз. Осындай тағы да жақсы қандай жаңалықтар болады шығармашылығыңызда, болып жатыр? Өзіңнен басқа атты әнді менің досым жазды, Сержан Бақытжан деген жігіт. Музыкасы да, әуенінде, сөзі де өзінікі. Мен тек орындаушымын. Енді жақын уақытта әрине жаңа әндерді шығаруға тырысып жатырмын. Жұмыс үстіндемін. Бар. Идеяларымыз бар. Осы жақын уақытта, Құдай қаласа, көре жатармыз, иә? Көре жатармыз. Шығармашылық табыс тілейміз сөзіңізге. Таңғы уақытыңызды бөліп, Таңшолпанға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, бізде қонақта болған әнші ұлдарыңыз Рүстем Нұржігіт. Көп рахмет. Рахмет. Біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Соғыс жылдары Қазақ даласынан 1 миллион 200 мыңға жуық адам майдан даласына аттанды. Бұл дегеніміз әрбір төртінші адам әскер қатарына алынды деген сөз. Қазақ халқы тек майданда емес, тылда да жаумен шайқасты. Қазақстан негізгі әскери өнеркәсіптік орталыққа айналған белгілі. Өскемен, Қорғасын, Мырыш комбинатымен, Қарағанды көмір шахталарымен соғысқа қажетті өнімдерді жүйелі жіберіп отыр. Тылдағы еңбекшілер күні түні үздіксіз еңбек етіп, соғыстың бірінші жылы 100 миллион пұт астық тапсырды. Еңбек күні таңғы 5-тен түнгі 10-ға дейін созылды. Әрбір шаруа екі адамның жұмысын атқарып, әйелдер мен қариялар да тынымсыз еңбек етті. Мал басын өсіруден Қызылорда, Қарағанды, Павлодар облыстары көш бастаған болатын. Ал 1943-44 жылдары мемлекетке өткізілген астық мөлшері 200 миллион пұтқа жетті. Мұның бәрі майдандағы жауынгерлерге септігін тигізді. Тілшіміз Санат Ілияс тылдағы еңбек еткен ардагерлер жайлы тың деректер тапқан екен. Бейнесюжетті көрейік. Қайыргелді Айтымбетовтың балалық шағы соғыс пен тұспа-тұс келді. 7 жасар бала ойын мен күлкіні бірақ сәтте ұмытты. Өйткені ауыл аймақтағы ер азаматтар жаппай майдан даласына шақырылды. Көрші соғысқа кеткендердің кемпірі қалат, балалары бітті жоқ. Кемпірі қалат, анасы мынасы
қолынан күші кірмейді, соның ағашын барып жарып береміз. Ағашын кесіп береміз. Иә, сонда бала кезіміз ренжу деген жоқ, соның бәрін істейтіміз біз. Бала боп еркелеу, ренжу деген жоқ. Соғыс жылдары жеткіншектер ертесейді. Кейіпкеріміз өзі қырманда тау боп үйілген бидайдың ортасында жүрсе де, тойып тамақ ішкен күні болмағанын айтады. Астықтың бір түйірінде қалдырмай майданға жіберу міндеті тылдағылар үшін бәрінен биік парыз еді. Нан деген о да сондай өшіреді. Бүгін тұрып келесі күн қалам өшіреді. Бір бүлкіл нан жарды. Халықтың бәрі соғысқа кеткен мойы деген жоқ онда. Бәлкім жеңістің беймәлім құпиясы осы шығар. Қазақ халқы майдан даласына аттанған қандастарын ұмытпайды. Өзге елде отан қорғау жолында қаза болған жауынгерлердің ұрпақтары батыр қабіріне арнайы барып, олардың рухына құран бағыштауда. Мәселен, Мажарстанның Берхи дауылын азат ету шайқасында қаза тауып, сол жердегі жауынгерлер зиратына жерленген Мырзабек Әліповтың қабірін ұл қыздары іздеп тауып, батыр қорымына туған жерден апарған топырақ салды. Бала кезімде мен ата өмірдің мәні неде деп сұраған кезде ол бұлай деп жауап берген. Сенен бұрын миллиардтаған адам болған, сенен кейін миллиардтаған адам болады. Сені, сенің балаларың, немерелерің жақсы кезде шөберелерің есте қалдырады. Бірақ сен бірдеңе жазып қағазға қаламмен соны қалдырсаң, сонда ғана сенің есімің тарихта қалады. Иә, ер есімі ел есінде. 1945 жылы Литваның Расиняй қаласын азат ету жолында құрбан болған Нәжікен Қабышұлының атына бұл қаладан көше берілді. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстан еңбекшілері майданға 25 миллион дана жылы киім, отан қорғау қорына 4 миллиард сомнан астам қаражат жіберген екен. Атақты палуан Қажымханның өзі жинаған қаржысына самолет жасатып майдан даласына жөнелткенін бәріміз білеміз. Соғыс жылдарында Кеңес одағы көлемінде қиыншылыққа ұшыраған бар жұртты Қазақстан бауырына басты.
Студиямыздың құрметті меймандарымен таныс болыңыздар. Ардақты ағайын, тылдағы еңбек ардагерлері Нүкетай Ысқақұлы атамыз және Күлипан Әбілғазиева апамыз. Қош келдіңіздер. Жеңіс мерекесі құтты болсын. Мереке құтты болсын. Мынаны қолдарыңызға ұсынайық. Бірақ қиын болар. Қастарыңызды қойып қойсаңыз болады. Иә, мына жерге қойып қояйық. Апамыздың да гүлін осылай ыңғайлап, иә. Мерекелеріңізбен. Сөзімізді жерге қалдырмай келгендеріңізге көп-көп рахмет. Енді жеңіс деген бүкіл еліміз үшін ең айтулы, ең ұлық мерекелердің бірі де бірегейі. Сіздер осы жеңіске жетуімізге тылда еңбек етіп, өлшеусіз үлес қостыңыздар. Сол бір жылдардан естелік айтсаңыздар, бір әңгімелеріңізді тыңдасақ деген ниеттеміз. Енді 41 жылы соғыс басталғанын біледі, дүние жүзін біледі. 41 жылы соғыс басталды, онымен 36 жыл туғанмын өзім. 41 жылы соғыс басталды, 42 жылы әкемізді әскерге алды. Әкеміз өз еркімен кетті. Сен үшін барам деп, жаңғыз балам деп мені. Сол өз кешке жақын өзі кетті, көлікке мініп, жолдың машинесіменен. Оны әйбет білемін. Кішкентай 6 жасымдағы балам мен. Сол 6 жасымда сол жүгіріп жүрген кезімде әкем өзінің әйелімен қоштасып, жыласып жатыр екен, мен баламын ғой. Мама, мама, неғып жылап тұрсың десем. Мен балам айтады, әкем айтады. Балам дейді, сені қимай кетіп барам соғысқа дейді. Бір сен үшін кетіп баратырым соғысқа. Өлсем өлермін, өлмесем қайтып келермін. Балам аман бол сен деп мені құшақтап бір жылап алып та кетті. Сол кеткеннен 42 жылы, оғыс кеткеннен кейін бізді жаңегі мен 6 жасыма келдім, сол кезде жұмысқа салды бізді. 6 жасымда таңғы торғай, боз торғай шырылдаған кезде бізді бригадирлер оятып алып, жұмысқа алып барады. Жаңағы жер жыртады, сол кездегі әйел жолдастардың көрген қылығын көрсең, үсті бастарының бәрі кір-кір-кір-кір, мына көйлегімді ышқырына қыстырып алады дағы, соқаның екі басын ұстайды, біз атқа мініп, жаңағы бораздаға жүргіземіз. Екі сайдағанда. Сөйтіп жүріп, жаңағы жерде жерін жыртып береміз. Сонда мен толқы аттың үстінде жүремін мен сонда. Сол ол біткеннен кейін бидайды сеуіп, кәдімгідей қолмен септіреді балаларға тағы да, біз себеміз оны. Адам жоқ. Ата, ол кезде қарныңыз ашатын беді, мысалы Жусанның естеген спектакльді көрдік қой. Балалардың қарны аш болатын, ойынды ұмытқан кездер ғой. Ол кезде қарнымызда аш жасыратыны жоқ. Жаңағы тышқанның інін қазып жедік біз. Оның тышқанның інін қазды десе, мысалы кәдімгідей қазы ұя жасайды екен дағы, бір жағына бидай таси беретікке басын бұлай кесіп-кесіп. Әлгі жерде кәдімгідей бір шелек бидай теріп аламыз. Әлгіні аламыздағы үйге алып кеп, жаңағы қауыздап, тазалап, шешеміз жөндеп береді, соның кейін. Жаңа бір үйде біз 14 жан болғанбыз. Шешемнің сіңілісі болған, бауыр болған, бауыр әскерге кеткен. Бауырынан 4 бала бар. Сіңілісінен 5 бала бар, қалғаны біз. Сонда біз айтамыз ғой, мынаның бәрін қайтесің, мынаның бәрін қайтпағасың. Сонда ортаға отырғызып қоятта өзі ауырып жатқан балалар көбі ауырды мұның. Сүзекпен ауырды. Сонда жағы ортада отырғанда анау тәте дейміз ол көзде, чешеміз. Тәте чөлді бізге бұрттатады, анаған бұрттатады, мынаған бұрттатады. Сөйтіп жүріп, жаңа балаларды аман есен өлтірмей, бәрінің аяғына тұрғыздар берісті. Міне ерлігі? Міне. Сөйтіп жүргенде жаңа өзінің күйеу әскерге кетті. Күйеуім кесекен, кесекен демейді. Күлеміз ғой біз. Бауыр, жаңғыз бауырым кесекен дейді. Сөйтіп жүріп, жаңғыз бауыры келтіріп алды. Ауылға келді, балаларына, семьясына ие болды оқысы. Ал ана сіңілісі ауырушан еді, сіңілісі қайтыс болды. Оның баласын біз бақтық. Міне сонда жаңағы тышқанның інін қаздық, жедік. Сонда бізге бір-бір уыстан бидай береді. Жаңа бір тал бидайды аламыз да ауызға салып, чайнап-чайнап аламыз да чайдан бұрттаймыз. Жүрсең ішің салдыр-салдыр-салдыр, енді өлместің күні. А қалқоз еңбек береді дейді, 16 пұт, әлгі жаңағы не, келі. Бір шелек қана бидай береді бір айға. Содан жаңағы өліп жатқан қойдың етін береді. Қап қара, қазір олтырмақ кішкені бұлғанып кетсе жемейді ғой. Анау қап қара, оның терісін сыпырып тастап,
әлгінің етін асатын болсаң, қап қара сорпа. Іше алмайсың ғой, ана құры етің әрбір жерін айтып, аузыңды бұлғайсың, жей алмайсың. Енді амал жоқ, өліп барасың аштан. Ашаршылық қатты болды бізде. Соның кезі сол жаңағы жетімшілікте сондай болды. Киім кешек жоқ. Жаңағы қойдың терісін алып бізге кешеміз тон жасап береді, шалбар жасап береді. Балағымен мынандай. Сол шалбарды өмір бой бұтымызда тастамаймыз. Іші толға бітті. Әлгінің балағын бұлай шешіп алып тұрып, енді кешкеден бітіп отыра бересің, бітіп қасынып. Соның кезі жаңағы балағын шешіндіріп алып, неге қағады. Әлгі астында сабан жағамызда бір балағы сіз ұстайсыз, бір балағы мен ұстайым. Соның кезі сабау дейміз, сабаумен ұрсаң, астындағы бит ана қуырған тар сияқты пытыр-пытыр-пытыр-пытыр етеді. Ақасы ол биттің пайдасы жаңа ауруға жібермей жүрген сол екен. Ол кезде доғдыр жоқ. Сіздерден шынын айту керек, доғдыр болмайды ол кезде. Жаңа емші де жоқ ондай. Әйтеуір өзің сол жаңағы биттің күшіменен аман қалып жүрдің. Сіздердің осында енді ата қиын кезеңді бастан өткіргеніңізді жалпы әңгімеңізден байқап отырмыз ғой. Бүгінгі ұрпақ расында да осы сіздердің ерліктеріңізді, еңбектеріңізді бағалай, қадірлей білу керек. Сол үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Көптен көп рахмет. Енді осы орайда Күлипан әжеміздің де бір естелігін тыңдағымыз келіп отыр. Күлипан апа, сіз тылдағы еңбекке араласқанда, сол еңбекке араласа бастағанда қанша жаста едіңіз? Еңбекте жұмыс істегенде қанша жаста едің дейді. Апамыздың құлағы естіп. 16. 16 дейді. 16 жасымызда комбайнның артынан қалған масақты мойнымызға дорба салып, соны теріп жүрдік. Онда болды, онда болды. Тағы не есіңізде? Одан 43 жылдар үйленіп, мен де со комбайнмен бірге әрге үйленген жігітпен бірге комбайнда болдым. Комбайнда, сол комбайннан түскен астықтарды қырманға өткізіп, соның есебін алып, сонда жұмыс істедім. Сөйтіп жүріп, 9 балалы болдым. Ой, қандай ерлік. 5 ұл, 4 қыз, бір балам өліп қалды. 9 баладан 30 немерем бар, 30. Қандай бақыттысыз. 45 шөберем бар. Бір шемшік бар, шемшік. Шемшік бар. Шөбере бар. Қазір бақыттымын, жақсымын қазір. Қазір ана ең кенже баламның қолында. Қолындамын. Апа, ата, сіздерге ортақ сұрақ. Кітаптан оқысақ, әңгімелерден естісек, сол кездегі шашылып жатқан жаңа масақтың, бидайдың өзін теріп жесе сотталатын еді дейді, рас па? Рас, рас. Мына. О, рас. Еңбектеп, еңбектеп жығылып сүрініп жүріп, мына аяқ сындырдық. Ол аяқты әйтеуір бірдеме қып байлап берді. Бар аяқ. Аяқ сынды. Құлақ мүлде жоқ болды. Ана аяқ жығылғанда бір орға түсіп кеттім де, сол орда жатқанда, тыпырлап бейт-бейт жатқанда, мына құлағыма құм құйылып кеткен, құм. Құлағы естімей қалды. Мына бір көзім көрмей қалды. Сөйтіп жүріп, не 96-ға келіп отыр апамыз. Иә. Алла әрдайым сізді, иә, назарында ұстасын, аман жүріңіздер. Рахмет сіздерге келгендеріңізге. 96 жас балам, өте ауыр жас. Бізге берсін сол жасты. Сіз қаншадасыз? 83-мін. Жақсы ғой. Күлипан апамыз енді өзінің ұрпақтары жайында айтып отыр ғой. Нүкетай ата, сіз де өзіңіздің балашағаңыз жайында бір екі ауыз сөз айта кетсеңіз. Қанша балашаға, немере шөбереңіз бар? Енді балашағаларым менің жаңағы 6 бала еді, бір қыз бір ұлды Алла тағала өзі алды. 4 қалды. 2 ұл, 2 қызым қалды. Оның барлығы тұрмыста. Өзім әйелім жоқ, әйеліме 10 жылдай болып қалды қайтыс болғанда. Міне сол ана үлкен ұлымның қолында мінекеп алып мені. Осы жерде сол ұлымның қолында еңбек етіп салып, тіршілігім жасап жүрмін әйтеуір. Енді бала шағам қазір
мен көрген заманды көрмей ақ қойса екен осы барлықтарыңды. Дендері сау болса екен, біздің көрген қиыншылығымызды ешқашан да арқаламас екен. Заманымыз тыныш болса екен, аспанымыз ашық. Әрқашан да Қазақстанның бір атақты Қазақстан болып жүре бергенімізге Құдай тағалам нәсіп етсін. Әмин, айтқаныңыз келсін. Рахмет, рахмет. Алғыс білдіреміз сіздерге. Уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көптен көп рахмет. Аман болыңыздар, жасай беріңіздер. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған тылдағы еңбек ардагерлері Нүкетай Ысқақұлы атамыз бен Күлипан Әбілғазиева апамыз. Қазір енді сөз тізгінін елордалық әріптестерімізге берейік. Әріптестер, мереке құтты болсын тағы да. Қандай отыр ма? Рахмет, әріптестер. Рахмет, мереке құтты болсын. Қымбатты көрермен қауым, біз Таңшолпан бағдарламасын тікелей эфирде елорда төрінен ары қарай жалғастырамыз. Баршаңызды жеңіс күнімен құттықтаймыз. Жаңа ғана уәде еткенде біздің әріптестеріміз тікелей қосылымға шығуға дайын екен. Ол отан қорғаушылар монументінің жанында тұр. Серік, ендеше сөз тізгінін өзіңізге береміз. Қайырлы таң тағы да, ассалаумағалейкум. Мереке құтты болсын. Только осы тағына жүресің, алдымнан жүріп отырасың ба? Рахмет, құрметті әріптестер, қайырлы таң қадірлі көрермен. Мен дәл қазір елордамыздағы отан қорғаушылар монументінің алдындамын. Бұл жерде Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен жыл сайын дәстүрге айналған, қалай айтсақ болады, майданнан оралмаған майдангер жауынгерлердің рухына тағзым етіп, қатары сиреп қалған ардагерлерімізге құрмет көрсетуді мақсат ететін игі шара өтейін деп жатыр. Құрмет көрермен, дәл қазір менің жанымда Қазақстанға, елімізге танымал халық қаһарманы Бақытжан Ертаев ағамыз тұр. Бақытжан аға, айтыңызшы, жыл сайын осында игі шараға шақырту алып, дәстүрге айналған шарада төбе көрсетіп, халықтың алдында жүрсіз. Айтыңызшы, бұл шараның ұлттың рухын көтеруге, жалпы жастардың патриоттық сезімін оятуға тигізер пайдасы жөнінде бір-екі ауыз сөз. Біз еш уақытта ұмытпаймыз тарихты. Ал отан соғысының ардагерлері бізді патриоттық тәрбиеге, отанды қалай сүюге айтып жүрген. Біз сол ардагерлерді алақанға салып, соғыстан көп-көп тарихи нәрсені қолға алып жүрміз. Біз ардагерлерді талай-талай жақсы әңгімелерін естігенбіз. Сол патриоттық тәрбиесін қазір Ауған соғысының ардагерлері алға жалғастыруда. Қазақстан мемлекеті мемлекет болғаннан бастап тұңғыш президентіміз, елбасы, бас қолбасымыз осы ветерандарды, ардагерлерді ұмытқан емес. Қай жерде болса, әр қалада осындай 9 мамырда өстіп күтіп алу, ардагерлерді сыйлау, қай жерде болса тағы да әлеуметтік көмек беру. Міне қазір сол жалғасуда. Қасым Жомарт Тоқаев бүкіл қазір Қазақстан қалалары, міне өзіміздің Қазақстан жүрегі Нұр Сұлтан қаласында үлкен-үлкен іс шарасы, ардагерлерді құттықтау шарасы, марапаттау шарасы, сыйлау шарасы өтіп жатыр. Меніңше, жалғыз ғана Қазақстан емес, бүкіл әлем осы жеңісті атап өтеді. Себебі бұл бүкіл әлемге бейбітшілікті, жеңісті алып келген күн. Рахмет, бүгін жеңіс күні қарсаңында осы гүл шоқтарын қою рәсімінен басқа елордамызда тағы да қандай шараларға шақырту алдыңыздар ма? Өте ме шара басқа? Меніңше, бұл шара бұрыннан да басталды. Мен өзім мынау депутаттық парызбен Шығыс облысында болдым. Сонда Масанчи қаласында ардагерлермен жолығып, үйіне де кіріп, оларды құттықтап біраз әңгімеміз. Бұл шара бұрыннан басталған, себебі біз Қазақстан жастары, Ауған соғысының ардагерлері бұны ұмытпаймыз. Сол себептен біздің Қазақстан елінде марапаттану, құттықтау бұрыннан басталды. Ал енді қандай басқа шаралар әрін өтіп жатыр. Бүгінгі біздің қарулы күштері өздерінің әскери палаталарын, бұрынғы айтпақшында анау солдат қашы дейді ғой, сол қазақ шашасын қойып жатыр. Ардагерлер соған барады. Бұл әр уақытта өтетін бір үлкен бір жақсы дәстүр. Дәстүр. Сол дәстүрге айланып жатыр. Ол арға жалғасып жатыр. Рахмет, Бақытжан аға, енді расымен де ардагерлеріміз әр сөзі, әр іс әрекеті біздің жастарға үлкен мектеп қой. Аман жүріңіздер. Мына халыққа, біздің Таңшолпан бағдарламасының тұрақты көрермендеріне бүгінгі мерекемен құттықтасаңыз. Бүкіл қазақ елін осы бүгінгі мәңгілік
Деңіз күнімен 9 мамыр күні құттай тұра. Кең байтақ еліміз тас болсын. Көп ұлттық еліміз тату болсын. Осы жеңісіміз арғары жалғаса берсін. Біз Қазақстан елі бейбіт жақсы көретін еліміз, бейбітшілік туын әрине біз ұстаймыз, мекем ұстаймыз. Және де әрине тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан бас қолбасшымыз қазіргі бүкіл әлем қазіргі кезде бүкіл осы Қазақстанда осында бір осында мерекені өткізу бұрыннан басталған. Сол себептен қазіргі осы өткен өтіп жатқан шараны бүкіл соғыс ардагерін құттай отыра тілейтінім осы бейбітшілік ары қарай жалғаса берсін. Кең байтақ жеріміз тұтас болып көп ұлттық еліміз тату болсын. Келе жатқан сайлауға бәріміз жұп болып отанымыздың болашағын ойлап жастардың болашағын ойлап сайлауға бір ауызды баратын мен көзім жетіп отыр. Бұл осы шараның бәрін әрине бастаған тұңғыш президентіміз ол кісіні де бәрімізді осы 9 май ең мерекемен тағы да құттаймын. Рахмет Бақшан аға. Мереке тағы да құтты болсын сізге. Қадірлі көрермен, біз дәл қазір тағы бір мәрте айта кетейін, іс-шара сәлден кейін арнайы қатысатын ресми өкілдердің шақыртуымен жалғасын табады. Біз енді дәл қазір дайындық барысынан тікелей қосылымға шығып тұрмыз. Әріптестер, мереке тағы да құтты болсын. Әзірге бар ақпарат осы. Сөз өздеріңізде. Я, көп-көп рахмет. Дәл қазір тікелей байланыста біздің әріптесіміз Серік Жұмабек болды. Оған үлкен алғыс білдіреміз. Иә, қымбатты көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін елорда алаңдарында, жалпы бүкіл Қазақстанның барлық қалаларында гүл шоқтарын қою рәсімі өтеді. Ардагерлермен кездесуге мүмкіндіктеріңіз туады. Ал бүгін кешке Ерке Есілдің жағалауында от шашу өтетін болады. Сондықтан да мерекелік концертті тамашалаңыздар. Мереке құтты болсын, ағай. Қымбатты көрермен қауым, тікелей эфирде өз жұмысымызды әрі қарай жалғастырамыз. Баршаңызға қайырлы таң. Қазір бейбіт заман болғанымен әлем елдері қауіпсіздік үшін өзінің әскери қару-жарақ пен техникамен қамтамасыз етіп қояды. Ол заңдылық әрине. Ел шетін жау басса қорғану үшін, соның ішінде сарбаздардың алаңсыз ұрыс жүргізуіне септігін тигізеді. Техника ол әрине көлік. Иә, әр елдің әскері әр түрлі климаттық жағдайларға ұрыс алаңының деңгейіне қарай көлік мінеді. Мысалы, Ресейде барыс немесе сілеусін деп аталатын жол талғамайтын әскери көлік бар. Ал Америка Құрама Штаттарында қымбатты көрмен өзіміз фильмдерден де көріп жүрген Хамви деп аталатын көлікті қолданады. Дәл сол көлікті мақтанышпен айтамын. Ол негізі хаммердің басқа түрі ғой, иә? Мүмкін. Италияда болса, мәселен, шөлде де, көлде де жүйтке беретін LMV әскери джипмен әлем назарын өздеріне аударған еді. Ал көлік құрастыруда алдына жан салмайтын Германияның әскері Eagle, яғни бүркіт деп аталатын жол талғамайтын машинасына әлдеқашан отырып алған. Ал біз ше? Ел әскерлері қандай көлік мінеді? Немен мақтана аламыз? Бұл сұраққа нәріптесіміз Абылай Ғаділжанұлының жауабы дайын екен. Олай болса, кезек берейік. Мың кетпейді. Қайырлы таң қымбатты телекөрермендер, мен отырған әскери көлік 100% өзіміздің отандық өнім. Тіпті бұны құрастырып шығарғандар да өзіміздің жігіттер мен қарагөз қыздарымыз, шетел асып оқып келген, болашақпен тәлім алып бергендер. Енді бұл қандай көлік, қалай жасалады білгілеріңіз келсе, бізбен жүріңіздер, алыстамаңыздар ең бастысы. Ең бірінші процесс дәл осы жерден басталады. Мұнда нағыз қалың болат темірлер әкелінеді, яғни бұл броин дейді қорғану үшін жасалатыны, сыртқы шанағын жасау үшін. Одан кейінгі процесс екінші, мына станокта жалғасады, бұл станок нағыз болат темірді өте қалың соны кеседі лазердің көмегімен. Ал одан кейін үшінші процесс, мына тұрған станокта жалғасады, бұл жаңағы кесілген құрыш болаттарды майстырады, яғни көліктің шанағын жасауға дайындайды. Ал бұның бір ерекшелігі бұл сумен кеседі. Иә, түсірілім кезінде осы екі станоктың жұмысын көріп таңдай қағыстық. Лазермен кесу аппаратын аппарат емес робот дерсің. Оны басқаратын қызметкердің міндеті дәлме-дәл өлшемді дұрыс белгілеп беру. Ал сумен кесетін аппарат бір қызығы жаңағы лазерлі құрылғының тісі батпаған болат металдарды кеседі. Кесіп қана қоймайды, керек пішінде майыстырып көліктің негізгі шанағына ыңғайлап жасайды.
одан кейінгі жұмыс дәнекерлеушілерде. Сызылған дизайн бойынша кесілген дайын материалдарды біріктіріп, бүтінге айналдырады. Байқағандарыңыздай, көлік корпусының астыңғы бөлігі әдеттегідей тегіс емес, үш бұрышты. Бұлай жасалуының өзіндік сыры да бар. Көлік астында, мысалы, мина жарылған жағдайда жарылыс импульсін қақ айырып тұтас соққы жасауына мүмкіндік бермейді. Атылған темір ұшқындарын жан-жаққа ыдыратады. Келесі процесс. Әдетте біз көлігімізді бояйтын кезде металл кішкене жаңару үшін әбден құммен атқылап алатынымыз бар. Оны техниктер жақсы біледі. Мұнда да бірақ сондай процесс, бірақ бір қызығы, мұнда құмның орнына темір пытыралар. Ендігі кезек суретшілерде. Дәлірек айтсам, олардың фантазиясында. Бұл жерде пытырамен атылып шыңдалған болат шанақ боялады. Енді көліктің босап тұрған корпусы кәдеге жарау үшін 285 аттың күшін ырқына көндіре алатын мотор мен сағатына 100 шақырымда бағындыратын дизельді қозғалтқыш. Ішіне орындықтар мен керек жарақ құрылғылар орнатылады. Орындық демекші? Көліктерінің тіпті комфорт дейді, жайлылығына да ерекше назар аударылған. Бір ғана мысал, мына тұрған орындықтар, оларда арнайы дайындалған. Бұның енді жайлылығына сөз жоқ. Өзім таң қалдым. Бір ғана мысал, егер осы көліктің астынан мина жарылған жағдайда іште отырған адамдар ештеңе сезбейді екен. Орнатылатын есіктердің салмағы 300 келі, ал көлік терезелері қорғаныс қабаттарымен максималды түрде қапталған. Оған мысал полигонда сыналған мына әйнек. Мұны ірі калибрлі Драгунов винтовкасы мен Калашников автоматы атып тесе алмапты. Осы қасиеті үшін де көлікті оқжұтқыш деп атайды. Көлікке соңғы кезекте орнатылатын қару толықтай планшеттің көмегімен басқарылады. Нысананы көздеу үшін көзіңізге күш сүрудің қажеті де шамалы. Оған сынақ алаңында түсірілген мына видео куә. Керек жарақтың барлығы орнатылды. Қандай көлік екенін көргілеріңіз келіп отырған шығар. Көп созбайын. Мінекей қымбатты көрермен, жаңағы мен айтқан барлық процестің нәтижесі көз алдарыңызда. Мінекей. Арлан бронды әскери көлігі. Өзімізде өндірілетін техника. Құрастырылмайды, өндіріледі. Сонымен, бұл көлікке қатысты маңызды цифрлар мыналар. Сыйымдылығы экипаж мүшелерін қосқанда 10 адам. Техника минус 50 градус аязға, плюс 50 градус ыстыққа төзімді. Таза салмағы 13,15 тонна. Трансмиссия автоматты қорап. Жылдамдығы сағатына 100 шақырым. 2,15 тоннаға дейінгі жүкті көтер алады. Мінекей, біздің сарбаздарымыз осындай көлікпен жүреді. Бетін аулақ қылсын, бірақ елбасына күн туған жағдайда дәл осы жолталғамайтын көлік қорғанысымызға жауап береді. Ішіндегі адамдарды діттеген жерге аман жеткізу ең басты миссиясы саналатын қазақстандық машина айбында армиямыздың сенімді серігі болуға қазір дайын. Бұрын жаугершілік заманда аталарымыз атқа қонса, қазір сарбаздарымыз арланды тізгіндеп жүр. Айбынды арлан көлігін көріп, расымен де кеудемізді бір мақтаныш сезімі кернеп отыр. Тіпті біздегі ақпарат бойынша айта кетейік, осы жылдан бастап бұл көліктер әлемдік нарыққа шықпақшы екен. Ал прототипін құрастырып шығаруға ынталы елдер қатарда көбейіп келе жатқан көрінеді. Менің ойымша, бұл ел экономикасына да үлкен ықпалын тигізетін сияқты. Жалпы осы арлан көлігінің қалалық нұсқа шығатын болса, мен де мініп алғым келеді. Тауды да, тасты да таңдамайсың, саяхатқа шығып кетуге болады. Тамаша, лайым солай болсын деген тілек бізден. Қымбатты көрермені, бағдарламамызды жалғастырамыз. Бізге дәл осы сәтте тікелей эфирге хабарласқан көрерменіміз бар. Бізге Түркістан облысы, Түлкібас ауданы, Тұрар Рысқұлов атындағы ауылдан хабарласып отыр екен. Қайырлы таң, мереке құтты болсын. Амансыз ба? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз, Таң Шолпан жүргізуші қыздарым, ұлдарым. Бүгінгі 9 мамыр мерекесі құтты болсын жаным. Мына Рамазан айы ораза ниеттер қабыл болсын. Мен сол Кеңес одағының батыры отбасынан осы мерекені құттықтап отырмын жаным. Елімізге тыныштық берсін, заман тыныш болып, Таң Шолпанды тыныш ұйықтап, күліп оянып, жақсылыққа берсек. Мінекей осы атамыздың іс-шарасымыз бүгін аралдың тумасы Шындыққан танған жерінен құда қаласа көше, музей, мектеп берілетін болып іс-шара өткерілді. Соны алып барып жатқан
Қызылорда әкімшіліктері Дәрменов Таңырберген ұлымызға мың алғыс айтамын. Сол арал тұрғындары, туыстарымыз, бауырларымыз бәрі қолдап, өлген тірілген батырын еліне қайтып алған бауырларыма мың алғыс айтамын. Сізге де мың алғыс. Сізге де көп-көп рахмет жаным. Талғарда қайныларым қарашаңырақ Алматыда тұрады бәрі, қайын сіңілерім. Сіздер енді үлкен баласының отбасы бұл хабарласып отырған. Бәріне Құдай жеңіс берекесі құтты болсын. Осындай тыныштаман берген мына Назарбаев көкемізге де денсаулық тілеймін. Осындай бақытты заманды біздерге алға алып берген. Көп рахмет жаным. Көп-көп рахмет сізге де хабарласқаныңызға. Байқадыңдар ма, қыздар жаным дейді, себебі оңтүстікте жылы жақтан хабарласқасын, жылылығын төгіп тұр. Сізге де көп-көп рахмет, мереке құтты болсын. Отбасыңыздан береке кетпесін деген тілекті мен де қосып жіберем. Ай, тамаша. Бүгінгі күні елімізде оқ ату бойынша жаттығулар өткізу полиция қызметкерлерінің арасында үлкен дәстүрге айналған. Мұндай жаттығулар сақшылардың қаруды жетік меңгеруіне әсер тигізеді. Тілшіміз осы жаттығу жиынына барып қайтыпты. Әдіс тәсілдерді меңгеріп қайтқан. Ендіше кезек берейік, тамашалайық. Көрейік. Тыныштық сақшылары үшін атыс жаттығуларын жүргізіп тұрудың маңызы зор. Себебі босаңсудың кесірінен құралайды көзі атқан мергендердің өзі қарайып қалуы мүмкін. Бүгін біз Алматы қалалық полиция қызметкерлерінің оқу жаттығу алаңындамыз. Олардың қару жарақты қалай қолданып, атыс тәсілдерін қалай жүргізетінін бақылап көретін боламыз. Бұл жерге тыныштық сақшылары қару атуға айына 2 рет жиналады. Бүгінгі заманауи қарулардың тілін білуі, ақпараттық кеңістіктің қыр-сырын меңгеру заман талабы. Осылайша өз тәжірибелерін жетілдіріп жүргендердің арасынан нәзік жандыларды да байқады. Аға тергеуші болып қызмет атқаратын Айнұр Қожанованың айтуынша, қаруды жақсы меңгеру үшін батылдық қажет. Алғашқы қаруды қолыма алғанда, қыз баласы ретінде әрине менде қорқыныш, қобалжу болды. Бірақ полиция қызметкері болғандықтан, бұл қорқынышты, бұл жұмысым қарумен тікелей байланысты болғандықтан, бұл қорқынышымды жеңе білдім. Руслан Мырза, енді қару жарақты дұрыс қолданудың тәсілдерін сізге түсіндіріп өтсеңіз. Полиция қызметкеріне қаруды алып жүру бұл өте бір жауапкершілік. Бұлмен қатаң ережелерді сақтау міндетті. Полиция қызметкері аса қажеттілік бір жағдайларда ғана болмаса, қаруды алуға, бізге шығаруға тыйым салынады. Қажеттілік жағдайда, егер де қаруды қолдану керек мақсатында, қару әр қызметкердің өзінің ыңғайлы жағында, сол жақта. Осы жерден алып шығып, шүртпені түсіріп, ыңғайлы болу үшін осындай жерде апарамыз. Әрбір полиция қызметкері қылмыскерді ұстау, қылмыстық әрекетті тоқтату қажет екендігін басты назарда ұстайды. Сол үшін қаруды қолданудың құқықтық негіздеріне сүйеніп, тәртіп пен негізгі ережені басшылыққа алу керек. Нысана көздемен адамға оқ атудың арасында әрине айырмашылық көп. Лайым қарулар осындай оқу жаттығу алаңдарына ғана атылсын. Иә, қымбатты көрермен қауым, бүгінгі эфир барысына тікелей эфирге еліміздің әр өңірінен көрермендер хабарласып, естеліктерін айтып, құттықтауларын айтып жатыр. Енді кезек Жаңаөзенге келген секілді, бізге Жаңаөзеннен қымбат апай хабарласыпты. Сонымен амансыз ба, қайырлы таң? Қайырлы таң, қымбат апа. Тыныш деп немерелеріңізге айтып жатырсыз ба? Құрметті Қазақстан ұлттық арнасының ұжымы, сіздерді мына бүгінгі жеңіс мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Жаңаөзен қаласының тұрғындары, соғыс ветеранының ұрпақтары атынан шын жүректен Қазақстан халқын, ұлттық арнасын бүгінгі мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Көп-көп рахмет, біз де сізді құттықтаймыз. Біздің атамыз 41-ші жыл алғашқы болып, алғашқылардың қатарында болып соғысқа аттанған, 43-ші жылы қатты ауыр жаралы болып, елге қайтып келіп, өзінің еңбек жолын жалғастырған, ұстаз болған кісі, ол кісінің ұрпақтары қазір бір рулы ел болып, осы Жаңаөзен қаласында мұнайшылар қатарында ұрпақтарымыз өмір сүріп жатыр. Сізді осы ұлттық арнаны біз күнде таңертең 3 сағат бойы құрметпенен қарап,
тыңдап, балаларымызбен бірге сіздерден үлгі алып отырамыз балдарымызға. Осы Қазақстан бойынша ұлттық арнаны біз құрметтейміз, неге дегенде ешқандай тіл араластырмай, қазақ тілменен күнде осы тілді құрметтеп, сіз жалғастырып атқаныңызға рахмет айтамыз. Әрбір сөзіңізге, әрбір қолдауыңызға мың алғыс айтқым келеді. Мереке құтты болсын. Иә, жаңа ғана апамыздың әңгімесінен естіп отырмыз. Соғыс майданынан оралғасын ұстаз болыпты, ұстаздық еткен жалықпас. Сондықтан да сізге хабарласқаныңызға көптен көп рахмет. Отбасыңызға бақыт тілейміз. Аман болсын отбасыңыз. Ал дәл қазір жарнама уақыты. Одан кейін тікелей эфирде қайта қауышамыз. Қан майданнан
өзінің жас солдатты кім күтеді? Әрине де анасы күтеді. Сондықтан да аналарға мың тағзым. Қайырлы таң, Нұржан ханым. Рахмет. Қымбатты көрермен, өздеріңізді көріп тұрғандай, бүгін Таңшолпанның жарық студиясында мерекелі эфирде қонақта Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Маржан Арапбаева. Үлкен рахмет. Амансыз ба? Мереке құтты болсын. Иә, барлық қазақстандықтарда барша біздің соғыс ардагерлерін шын жүректен жеңіскімен құттықтағым келеді. Осы бейбітшілік заманы үшін үлкен рахмет. Олардың бастан өткізген қиыншылығын біз және де біздің ұрпағымыз, балаларымыз ешқашан ұмытпау керек. Әрине, бақытты күнге жеткенімізге мың да бір шүкір. Айтқаныңыз келсін, көп-көп рахмет тілегіңізге, құттықтауыңызға. Бүгін біз көрермендерімізбен бірге осы соғыс жылдарын еске алып, соғыс ардагерлер туралы естеліктермен бөлісіп, аңыздарды да айтып отырмыз. Сіздің де ата әжелеріңіз туралы сұрасақ, естеліктеріңізбен бөлсеңіз. Әрине, әке шешемізден әрқашанда үйде бас қосқан кезде осы әңгімені талай естіген. Соғыс әрине біздің де жанұямыздан, отбасымызға қатысы болған. Енді бұл айтқанда бастан кешкен біздің атамыз, енді Арапбай атамыз, соғысқа қатыспаған, бірақ тылда қызмет еткен. Ол кісіні соғысқа жібермеген, өйткені қажетті қызметкер болған. Яғни ол жаңа МТС-ді трактор айдап, егін егіп, фронтқа, былай айтқанда, адамдарға жаңағы нан жеткізген, бидай жеткізген, сол нанмен қамтамасыз еткен. Атамның туған інісі соғысқа барып оралмаған, соғысқа қатысқан, және де әжемнің, апамның екі інісі қатысқан соғысқа. Сондай бір қиын замандар әрине бастарын өткен. Әрине біз қуануымыз керек қазір. Шын мәнінде өте бақытты кезде өмір сүріп жатырмыз, және де ешқашанда біздің балаларымыз, ешқашанда біздің болашағымыз, яғни балапандарымыз бастан кешірмесін бұл жағдайды. Иә, расымен де біздің әр атқан алтын таңымыз, әрбір күніміз, ашық аспанымыздың құны өте қымбат. Әрине, әрине. Сондықтан да расымен де соғыс болмасын, аспанымыз қашанда ашық болсын деген тілек білдіреміз. Енді қазір бейбіт күнде өмір сүріп жатқанымыздың арқасында көптеген жетістіктерге жетіп жатқан азаматшалардың бірі өзіңізсіз. Жаңалықтармен, жаңа әндермен, бейнебаяндармен қуантуды көпшілікті жалықпайтын әншілердің бірі өзіңізсіз. Рахмет үлкен. Енді әрине өнер жолында жүргендіктен міндетті түрде тек қана өнермен айналысу керек. Жақында жарыққа екі әнім шығады. Жаңа әндер жазып жатамыз. Жаңа бейнеклиптер түсірілді. Қайрат Байкенов деген өте жақын досым бар. Талантты музыкант. Екеуміз бірге бірігіп жаңа әнге, бірге шығарған әнімізге бейнебаян түсірдік. Осы саналы күндердің ішінде жарыққа шығады. Жаңалықтар сондай. Балашаға, үй, отбасы, жұмыс, ән, сахна. Оның барлығы үлкен бақыт. Әрине, әрине. Отбасыңыздан бақыт, береке кетпесін деген тілек бар. Қымбатты көрермен, соғыс деген сөзді естімейтін, қолданбайтындай болайық. Аспанымыз қашанда ашық болсын. Таңшолпанның бүгінгі шығарылымы мерекелік шығарылымы, ерекше шығарылымы, шынайы шығарылымы сіздерге арналады. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Қалқымыз бар, бейбіт елдің біз олары.
бәрекелді, жарайсыңдар. Бейбіт күн жасасын әлемде. Қымбатты көрермен қауым, бейбіт күн жасасын әлемде деп бүлдіршіндеріміз қалай әдемі айтты. Осы орайда айта кету керек. МММ орталығының өнерпаздары бүгінгі қойылымға арнайы киім тіктіріп, Таңшолпан үшін осы әнді жазғызды. Енді барлығы сіздер үшін қымбатты көрермен қауым, МММ орталығына да алғыс білдіреміз. Иә, балаларымыз мұндай киімді тек қойылымда бейбіт күнде ғана кисін деген тілек бар. Иә, баланың санасын соғыс ұғымы уламасын, сәбилердің жүзінен күлкі кетпесін, олардың бүгінгі эфирге арнайы тіктірген үстіндегі жауынгер киімі тек сахналық костюм болып қалсын, майдан кешіп зұлмат заман көрмесін. Біздің болашақ осы сәбилердің жүзінде шуақты жарқын болған қымбатты көрмен. Бүгін біз қайратты, қуатты, бірлігі бекем күні шуақты еліміз. Еліміздің шаңырағы әр қашан бейік әрі берік болғай. Аман болыңыздар. Тәуелсіздік құтты болсын. Тәуелсіздік дейтін тұғырымыз бар, бейбітшілік дейтін қастерлі ұғымымыз бар. Егемендігіміз мәңгілік болғай, қымбатты көрермен қауым. Біздің арнаны таңдағандарыңыз үшін рахмет. Аман болыңыздар. Иә, келесі кездескенше бай қуатты болайық. Аман болыңыздар. Көп-көп рахмет. Құттықтаймын.